Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdahu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve safiyuhu min hulkihi ve haliluh. Bellagar risalete ve eddel emanete ve nasahal ümmeh. Ve cahede fî sebîli rabbihi hattâ etâhul yakîn. Fesalavatü rabbihi ve teslimâtuhu ve barakâtuhu aleyhi ve alâ âlihi ve ashabihi ve men sâra alâ nehcihi ilâ yevmiddîn. Amma ba'd, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yafkahu kavli ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Barakalı fikum, kurmiyetli varlar, kabırlığa müzayıp bugün 2 günlük davranın jalgası, 7 vajibtin tüsündürmesi attı takarıptın 2. bölümü bolatın. Кешегі тақырыбымызда, немесе кешегі сабағымызда кіріспені жалпы адамзаттың жаратылуындағы мақсатын сондай ақ адам баласына Аллах Тағаланың бұйрықтарына қатысты болған ең бірінші уәжіпті, яғни сол нәрсені білуді, білім алуды талқылап өттік. Енді бүгінгі кезекте қалған уәжіптерді өтетін боламыз. Автор рахимахулла сөзін бастап айтады: "Әл мәртәбәту сәниәту махаббатуһу". Яғни Аллах Тағала кез келген бұйырған іске қатысты біздің ұстанымымыз ол нәрсені жақсы көру керек екен. Екінші кезекте. Бірінші кезекте біз сол нәрсені білу керекпіз. Екінші кезекте сол нәрсені жақсы көру керекпіз. Мысалы, Аллах Тағала намазға бұйырған болса, Аллах Тағала намазға бұйырғандықтан біз Аллах Тағала бізден талап еткен көріністе сол намазды орындауымыз керек, және Аллах Тағала беріп тұрғандықтан біз сол нәрсені жақсы көруіміз тиіс. Себебі Аллах Тағала тек өзі жақсы көретін, өзі ұнататын нәрсеге ғана бұйырады. Әл-мәртәбәту сәния махаббату ма әнзәләллах. Аллах Тағала түсірген нәрсені жақсы көру. Ва куфру мән кәрихаху. Және ол нәрсені ұнатпайтындарды бізде ұнатпауымыз керек. Алла субханаху ва тааля Құранда айтқандай, яғни кімде кім Аллах Тағаланың түсірген нәрсесін ұнатпайтын болса, жек көретін болса, ол адам Аллах сақтасын діннен шығады. Ол адам күпірге түседі. Құранда Аллах Тағала айтқандай: "Залика би аннахум кариху ма анзалаллаху фа ахбата амалахум". Міне, олардың амалдарының жойылу себептерінің бірі: олар Аллах Тағала түсірген нәрсені ұнатпады, жақтырмады. Сол себепті Аллах Тағала олардың амалдарын шаң тозан етті, дейді. Мухаммад сүресінің 9-шы аяты. Фа аксарун наси лам йухиббар расула саллаллаху алейхи ва саллама бал абгадаху ва абгада ма жаа бихи ва лау арафа анналлаха анзалаху. Сондықтан адамдардың көбісі пайғамбарымызды, яғни Аллах елшісін саллаллаху алейхи ва саллам жақсы көрмейді. Тіпті көбі оны жек көреді, және ол алып келген нәрсені де ұнатпайды. Аллах Тағала оны түсіргендігін, яғни ол алып келген нәрсені Аллах Тағаланың өзі түсіргендігін, және ол елшіні Аллах Тағаланың өзі жібергендігін олар анық біліп тұрса да, адамдардың көбісі пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллам жақсы көрмейді, және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам алып келген нәрсені, уахиді, Құранды, сүннетті ұнатпайды. Бұл автордың сөзі. Шейхіміз Шейх Абдразақ Әлбадыр хафизахулла түсіндірмеге кірісе отыра былай дейді: "Әл-әмру сәни мимма яджибу алейна нахва ма амарана Аллаху табарака ва тааля бихи ан нуаммира кулубана бимахаббатихи". Бізге екінші кезекте міндет болған нәрсе Аллах Тағала бізге түсірген нәрсені, немесе Аллах Тағала бұйырған нәрсені жақсы көру арқылы жүрегімізді тірілту, жүрегімізді сол арқылы өмірге келтіру. Вал махаббату саиқун иля кулли хайрин ва даиятун иля кулли фадила. Өйткені ол нәрсені жақсы көру барлық жақсылыққа және барлық артықшылықтарға жетелейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисте айтқандай: "Ала инна фил джасади мудга, иза салахат салахал джасаду куллу ва иза фасадат фасадал джасаду куллу, ала ва хиял қалб". Айтады, расында адамның денесінде бір бұлшық ет бар. Егер ол дұрысталса, адамның бүкіл денесі дұрысталады. Ал егер ол бұзылса, адамның бүкіл денесі бұзылады.
әрине ол жүректеді. Бұхари мен Муслимде жеткен Нұман ибн Баширдің хадисі. Қараңыздар, неге бұл нәрсені айтып жатыр шейх? Неге бұл дәлелді келтіріп жатыр? Себебі егер біз Аллах тағаланы, Аллах тағала түсірген нәрсені, Аллах тағала жіберген елшіні жақсы көретін болсақ, біз жақсы көргеннен кейін жүрегіміз сол нәрсемен тірілгеннен кейін біз міндетті түрде сол Аллах тағаланы жақсы көру көрінісіне сай не қыламыз? Құлшылық ғибадат жасайтын боламыз. Аллах тағалаға жақындаудың жолын іздейтін боламыз. Себебі жақсы көрген нәрсеге ұмтылу бұл жалпы ақылды иелерінің несі бекіткен қағидасы. Мысалы, сіз біреуді жақсы көресіз, бірақ оны көргіңіз келмейді, немесе онымен сөйлескіңіз келмейді, немесе оған барғыңыз келмейді, немесе тағы да басқа нәрселерді сегіңіз келмейді, бірақ жақсы көреңіз, жақсы көремін деп жүрсіз. Ол екеуі екі бөлек нәрсе да. Сондықтан жақсы көретін адам ол не қылады? Сол өзінің жақсы көріп тұрған нәрсесіне жетуді, онымен бірге болуды не қылады? Қалайды. ولهذا ينبغي على المسلم أن يعمر قلبه دائما وأبدا بمحبة الله. Сондықтан мұсылман адам әрдайым жүрегін Аллах тағаланы жақсы көрумен тірілту керек. ومحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحبة شرع الله. Аллахтың елшісін және Аллах тағаланың шариғатын жақсы көрумен жүрегін тірілту керек. Себебі жүрек дұрыс салса, онда оның жүрегіндегі дұрыстық оның денесі, сыртқы денесіне не қылады? Әсерін тигізеді. بارك فيكم ويعمل على تقوية هذه المحبة في قلبه وتوسيع مساحتها және жүрегіндегі сол Аллаһқа деген махаббатын күшейтудің үстінде болуы керек. فيحب الصلاة ويحب الصيام ويحب البر والصلة والإحسان ويحب الصدق ويكره المحرمات والآثام والفواحش. Ол сондықтан ол адам, мұсылман адам намазды жақсы көру керек, оразаны жақсы көру керек, жақсылықты, туысқандық қарым қатынасты, қайырымдылықты, шыншылдықты, тақуалықты, тағы да басқа сондай шариғат бұйырған істерді, сипаттарды жақсы көру керек. Оның терісінде харам етілген нәрселерді, күнәларды, Аллаһқа қарсы келулерді, арсыздықтарды жек көруі тиіс. فَإِذَا كَانَ الْقَلْبُ يُحِبُّ لِلَّهِ وَيُبْغِضُ لِلَّهِ صَلَحَتْ حَالُ الْإِنْسَانِ. Сондықтан адамның жүрегі Аллах тағаланы жақсы көрген нәрсені жақсы көретін болса, және Аллах тағала ұнатпайтын нәрсені ұнатпайтын болса, онда оның жағдайы дұрысталады. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уасалам хадисі: "Мен ахабба лиллахи ва абғада лиллахи ва аъта лиллахи ва манаъа лиллахи фақад истакмала аль-иман" деді. Кімде кім Аллах үшін жақсы көрсе, және Аллах үшін жек көрсе, Аллах үшін берсе және Аллах үшін бермей қойса, онда ол иманды толықтырды дейді да. Бұл Абу Дауытта жеткен хадис. Және бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Аутақу урал имани аль-хуббу филлахи валь-бугду филлах". Иманның ең жоғарғы шыңы, ең берік тұтқасы ол Аллах үшін жақсы көру және Аллах үшін жек көру деді. ولهذا يحتاج المسلم دائما أن يقوي في قلبه محبة الله ومحبة رسوله ومحبة شرع الله. Сондықтан мұсылман адам әрдайым жүрегінде Аллахты жақсы көруді, елшісін жақсы көруді, шариғатты жақсы көруді арттыра беруі, күшейте беруі тиіс. وَنَبْذُلُ الْأَسْبَابَ الَّتِي تُمَكِّنُ هَذِهِ الْمَحَبَّةَ فِي قَلْبِهِ және жүрегіне сол махаббатты алып келетін себептерді жасау керек. وَنَجْتَهِدَ فِي أَنْ يُبْعِدَ عَنْ قَلْبِهِ أَمْرَاضَهُ وَأَسْقَامَهُ және жүрегінен жаңа сол махаббатқа қарсы келетін ауруларды, дерттерді кетіруі тиіс. Жалпы біз әл-уала уәл-бара деген нәрсені дұрыс түсінуіміз керек. Аллах үшін жақсы көру, Аллах үшін жек көру деген нәрсе бар да. Мысалы, сіз бір бауырды Аллах үшін жақсы көретін болсаңыз, оның сізге жасаған жақсылығы немесе жасаған жамандығы сіздің жүрегіңіздегі оған деген махаббатты азайтып немесе күшейтіп жібермеуі тиіс та. Ал қашан егер шариғатқа қарсы нәрсе істеп жатқан болса, күнә жасап жатқан болса, онда соның күнәсі үшін белгілі бір деңгейде жек көре бастайсыз. Бірақ сізге жасаған жамандығы немесе сізге жасаған жақсылығы себепті не қылмайсыз? Жүрегіңізде махаббаттың таразысын бекітпейсіз. Өкінішке орай көптеген бауырлар жүректерінде осы нәрсені бекітіп алғанда, олар тілдерімен Аллах үшін жақсы көремін, Аллах үшін доспын деп айтып жүреді, бірақ қарасаң
Бир нерсе бермей койса, карызга акча бермей койса, немесе тагы да башка карызын кайтармай койса, немесе тагы да башка бир жамандык жасап койган болсо, эмне кылады? Араласпай, ара катынасын үзүп, жек көрүп кете баштайт да. Ол Аллах үчүн жакшы көрүп турган жок ол жерде. Немесе бир жакшылыктарды жасап, бир сыйлыктарды берсе, одан аскан оган жакын адам жок сыяктуу болуп кетет да, аны жакшы көрө баштайт. Ол дұрыс емес таразы да, ол дұрыс емес таразы. Таразы біздің жүрегімізде Аллах тағала үшін болу керек. Аллахқа жақындаған сайын оған деген махаббатымыз арта береді. Аллахтан алыстаған сайын оған деген махаббатымыз азая береді. Осы таразы егер дұрыс болатын болса, онда сол нағыз Аллах үшін жақсы көру және нағыз Аллах үшін жек көру болады. Және тағы да бір айтатын нәрсе, мысалы, кімде кім бір бауырын жақсы көретін болса, онда ол оған барып ол нәрсені айту керек та. Себебі бұл нәрсе арадағы махаббатты күшейтеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардың біріне ол келіп, мен пәленше түгелшені жақсы көремін десе, сен оған айттың ба дейді. Жоқ десе, онда барып айтып қой. Айтып қойсаң не қыласың? Бауырыңмен араңдағы қарым қатынасты түзулейсің, одан ары нығайтасың, күшейтесің. Сөйтіп араларыңдағы махаббат Аллах үшін болған махаббат өзінің белгілі бір мәртебесіне жетеді. فبسبب زيغ القلب ومرضه تجد بعض الناس لا يقبل قلبه على امور الخير ولا ينشرح لها. Жүректегі кейбір адамдардың ауытқулары, аурулары себепті адамдарды қарайтын болсаң, олар жақсы істерге ұмтылмайды, көкіректерін, жүректерін жақсы істерге ашпайды. ولا يسعد بسماعها ويتضايق من ذكرها. Жақсы істер, қайырымдылықтар айтылса, қуанбайды, тіпті жаңағыдай жүрегі, көкірегі қысылады. وإذا دعي إلى باطل أقبلت نفسه واتجه إليه قلبه وتطلعت إليه نفسه. Ал қашан бір бос ойын сауыққа, немесе бір жаман күнәлі істерге шақырылса, нәпсісі бірден жауап беруге дайын тұрады. فهذا زيغ القلب. Расында бұл жүректің ауытқуы дейді. Егер кімнің жүрегінде осындай белгілі сипаттар болатын болса, онда ол адам жүрегін емдеу керек та, жүрегіне дұрыс қарау керек. Сіз жақсылық айтылған кезде жақсылыққа ұмтылмайтын болсаңыз, жамандық айтылған кезде бірден жамандыққа жақсы жауап беруге дайын тұратын болсаңыз, онда жүрегіңізді тексеріңіз. Себеп жүрегіңізде ауру бар да. Жүрегіңізде ауру бар. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون دید. Аллаға ақыретке иман келтірмейтіндерге Аллах Тағаланың зікірі айтылса, олардың шекелері тыжырайады дейді. Жүздері жаңағыдай сондай бір тыжырайып кетеді. Ұнатпай дейді. Ал Аллахтың зікірінен басқа бір бос ойын сауық, нәпсі құмарлық деген сияқты нәрселер айтылса, олар бірден қуанады дейді. Аллах Тағала сөгеді бұл нәрсені Құранда. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Ондай болмау керек бауырлар. Сол үшін жүрегімізде сондай бір сипаттарды байқаған болсақ, оны емдеуге тырысайық. Ол жүректің иесі болған Аллах Тағаладан жүрегімізді дұрыстауын сұрайық. Мүміндердің дұғасы мысал ретінде Құранда айтылған. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rabbimiz bizi tura жолға бастағаннан кейін жүрегімізді тура жолдан ауытқыта көрме. Және өз тарапыңнан бізге мейірім жолдай көр. Расында сен әл-вахаб, шексіз берушісің дейді. Әлі Имран сүресінің 8-ші аяты. Бұл дұға өте маңызды болған соншалықты тіпті әділ халифа, мүміндердің әмірі Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху осы аятты Мағриб намазының, яғни ақшам намазының 3-ші ракатында оқитын болған екен. Сондықтан мұсылман адам кейде осы сүннетке амал етіп, ара-арада Мағриб намазының 3-ші ракатында сүрелер оқып қойса болады. Жалпы бесін намазының да, асыр намазының да, құптан намазының да 3-ші, 4-ші ракаттарында андасында Фатихадан кейін қосымша сүре оқып қойса болады, бірақ әрдайым емес, арасында бір оқып қойса
ол да рұқсат етілетін істерден. وَلِهَذَا يَحْتَاجُ الْعَبْدُ أَنْ يُجَاهِدَ نَفْسَهُ عَلَى إِمَارَةِ قَلْبِهِ بِمَحَبَّةِ اللَّهِ وَمَحَبَّةِ دِينِهِ وَمَحَبَّةِ شَرْعِهِ وَمَحَبَّةِ الْأَوَامِرِ فَإِذَا وُجِدَتْ هَذِهِ الْمَحَبَّةِ صَلَحَتْ حَالُ الْإِنْسَانِ. Сол үшін пенде әрдайым өзінің нәпсісімен күресуі керек. Аллах тағаланы жақсы көруде, Аллах тағаланың дінін жақсы көруде, Аллах тағаланың шариғатын, Аллах тағаланың бұйрықтарын, істерін, әмірлерін жақсы көруде өзінің нәпсісімен күресуі керек. Егер осы жүрегінде махаббат егер осы махаббат жүрегінде пайда болатын болса, онда адамның жағдайы дұрысталады, оның амалдары дұрысталады. وَمِنْ عَظِيمِ الدُّعَاءِ الْمَأْثُورِ عَنْ نَبِيِّنَا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Ең ұлы дұғалардың бірі осы Аллах тағаланың жақсы көретін нәрселерін жақсы көруге байланысты келген дұғалардың бірі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Эс'алука хуббак ва Аллах, мен сені жақсы көруді, яғни сенің махаббатыңды сұраймын. Ва хубба ман юхиббук, және сен жақсы көретін, сені жақсы көретіндерді жақсы көруді сұраймын. Ва хубба амалин юқарибу иля хуббик, және саған жақындататын амалдарды жақсы көруді сұраймын" деді. Тирмизиде жеткен хадис. Қараңыздар, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллахты жақсы көруді сұраған Аллахтан, және Аллах тағаланы жақсы көретіндерді жақсы көруді, сондай-ақ Аллах тағаланы жақсы көруге жетелейтін амалдарды неғылған сұрағанда. Баракаллаху фикум. Осы дұғаны әрдайым намаздарымызда, әрдайым дұғаларымызда айтып жүретін болсақ, онда біз мұсылмандарға деген махаббатымыз артады, дінге деген құштарлығымыз күшейе түседі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетінен ұстану деген бізде арта береді күннен күнге, және Аллах тағалаға деген махаббатымыз күшейетін болады. فَيَدْعُو بِهَا الْمُسْلِمُ وَيُكَرِّرُهَا فِي حَيَاتِهِ. Мұсылман адам осы дұғаны әрдайым өзінің күнделікті өмірінде қайталап жүру керек. وَيَبْذُلُ الْأَسْبَابَ الَّتِي تُقَوِّي وَتُوَسِّعُ مَسَاحَةَ الْمَحَبَّةِ لِلَّهِ وَلِرَسُولِهِ وَلِدِينِهِ فِي قَلْبِهِ. Және жүрегінде Аллахқа деген, Аллахтың елшісіне деген, дініне деген махаббатты күшейте береді. وَإِذَا كَانَ الْقَلْبُ مُحِبًّا لِلْخَيْرَاتِ أَقْبَلَ عَلَيْهَا. Себебі жүрек жақсылықтарды жақсы көретін болса, оған бет бұрады, оған асығатын болады. وَسَعَى فِي فِعْلِهَا وَالْقِيَامِ بِهَا. Оны жасауға бірден дайын тұрады. فَالْعَبْدُ مَطْلُوبٌ مِنْهُ أَنْ يُحِبَّ الْأَعْمَالَ الَّتِي تُقَرِّبُ إِلَى حُبِّ اللَّهِ. Сондықтан пенде Аллах тағалаға жақындататын, Аллах тағаланың махаббатына, Аллах тағаланың махаббатына бөленуге жақындататын амалдарды жақсы көруі тиіс. Құдси хадисте айтылғандай, Аллах тағала: "Уама тақарраба илайя абди бишайин ахабба илайя мимма афтаратту алей". Аллах тағала айтады: "Құлым маған мен жақсы көретін амалдардың ішінде парыз амалдарды жасау арқылы басқа нәрселермен жақындаған емес" дейді. Яғни Аллах тағалаға ең сүйікті амалдар Аллах тағала парыз қылған амалдар екен. Сол парыз қылған амалдар арқылы біз Аллах тағалаға жақындайтын болсақ, ол Аллах тағалаға ең сүйікті амалдар арқылы жақындап жатыр. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Парыздардан кейін пендем нәпіл ғибадаттарды көбейткен сайын мен оны жақсы көре беремін дейді. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. Егер мен оны жақсы көрген болсам, мен оның көретін, еститін құлағы, көретін көзі, ұстайтын қолы, жүретін аяғы боламын. وَإِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنْ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ. Егер менен бір нәрсені сұрайтын болса, мен оған бірден беремін, тілегіне, дұғасына жауап беремін, және егер менен бір нәрседен пана тілейтін болса, мен оған пана беремін дейді. Баракаллаху фикум. Қараңыздаршы, ұлы хадисте, Бухариде жеткен хадис. Аллах тағала өзінің толық қамқорлығына аламын деп жатыр. Кімді? Парыз ғибадаттардан кейін нәпіл ғибадаттарды көбейткен адамды. Сонда Аллах тағала оның еститін құлағы, көретін көзі, ұстайтын қолы, жүретін аяғы болады. Ол деген сөз, яғни ол тек Аллах тағала жақсы көретін нәрсені көреді, тек Аллах тағала жақсы көретін нәрсені естиді, тек Аллах тағала жақсы көретін нәрсені ұстайды, және тек Аллах тағала жақсы көретін жаққа ғана
қадам басады. Түсіндіңіздер ғой, баракалла фикум. Хадистің мағынасы осындай. وليعتني في هذا المقام بالأسباب الجالبة للمحبة والموجبة لها. Міне осы кезекте Аллах Тағаланың махаббатына жетелейтін келесі мәселелерді айта кетсек, уахия ашыр. Аллах Тағаланың махаббатына жетелейтін себептер Аллах Тағаланы жақсы көруге алып баратын, Аллах Тағаланың махаббатына жетелейтін себептер 10. Бұл жалпы имам Ибн Қайымның рахимахулла Мадарич әс-Сәлікин атты кітабынан алынған пайда. Ибн Қайым рахимахулла айтады, Аллах Тағаланың махаббатына жетелейтін себептер 10. Біріншісі, қираатул Құрани биттадаббури ваттафаһуми лимаанихи. Құран кәрімді ой жүгіртіп оқу, мағынасын түсініп оқу. وَمَا أُرِيدَ بِهِ كَتَدَبُّرِ الْكِتَابِ الَّذِي يَحْفَظُهُ الْعَبْدُ وَيَشْرَحُهُ لِيَتَفَهَّمَ مُرَادَ صَاحِبِهِ مِنْهُ. Қандай көріністе бір кітапты оқып, сол кітапты түсініп оқығысы келетін адам сияқты Құранды да сол көріністе оқу керек. Мысалы, сіз бір кітап оқысаңыз, ол кітапты біреуге түсіндіретін болсаңыз, сіз оны толық түсінбейінше, толық жақсы оқып бітпейінше не қылмайсыз? Ол кітапты тастамайсыз. Сол сияқты Құранды да солай оқу керек. Яғни Құранды біреуге түсіндіретін сияқты көрінісе оқу керек. Себебі көп адамдар кітап оқуы мүмкін, бірақ оны шала көрінісе оқып өтуі мүмкін да, түсінер түсінбес көріністе. Себебі не? Өзіне ғана шектеліп қалған адам түсінсе де түсінбесе де өтіп кете береді. Бірақ біреуге жеткізуі керек болған адам ол нәрсені толық түсінуге тырысатын болады. Дәл сол сияқты біреуге түсіндіретіндей көріністе Құран кәрімді ой жүгіртіп мағынасын түсініп оқу керек. Әс-сәни екінші себеп айтады: "Ат-тақаррубу иляллахи бин-навафили бағдаль-фараид, фаиннаха тусилуху иля даражатиль-махбубийяти бағдаль-махабба". Айтады: "Аллах Тағалаға парыз намаз ғибадаттардан кейін нәпіл ғибадаттарды жасау арқылы жақындау. Өйткені нәпіл ғибадаттарды жасау арқылы Аллах Тағалаға жақындау Аллах Тағаланың ең сүйікті құлдарының қатарына жетелейтін себептердің бірі. Ас-салису үшінші себеп: "Давамы зикрихи аля кулли халин бил лисани вал қалби вал амали вал хал". Аллах Тағаланы әр халде, әр жағдайда, әр кез зікір етіп жүру, әр уақытта. Тілмен, жүрекпен және амалмен, және жағдаймен. فَنَصِيبُهُ مِنَ الْمَحَبَّةِ عَلَى قَدْرِ نَصِيبِهِ مِنْ هَذَا الذِّكْرِ. Және Аллах Тағаланың махаббатынан оның үлесі осы Аллах Тағаланы зікір етудегі үлесіне байланысты болады. Аллах Тағаланы көбірек зікір еткен сайын Аллах Тағаланың оған деген махаббаты арта береді. Баракалла фикум. Ал Аллах Тағаланы зікір етуді ұмытқан сайын, тастаған сайын Аллах Тағаладан алыстай береді. Аллах Тағала ол адамды тастап қояды. Аллах Тағала оған не қылады? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا деді. Кімде кім менің зікірімнен бас тартса, оған тар өмірді сыйлаймын деді. Аллах Тағала оны өзіне тастап қояды. Оны жаңағыдай қамқорлықсыз, оны жаңағыдай ешқандай бір мейірімсіз өзіне тастап қояды. Ал өзіне тасталған адам ол сөзсіз адасады, құрылыма кетеді. الرابع وتورنش سبب إثار محبه على محبك عند غلبات الهوى والتسنم إلى محبه وإن صعب المرتقى. Айтады, өзің жақсы көріп тұрған нәрсені Аллах Тағала жақсы көріп тұрған нәрседен төмен санау. Яғни нәпсі қаламай тұрса да Аллах Тағала жақсы көріп тұрған нәрсені өзіңнің нәпсі қалауыңнан да артық көру. Түсіндіңіз ба? Мысалы, сіз нені жақсы көресіз? Таңда тәтті ұйқыда жақсы көргенді жақсы көресіз, жатқанды жақсы көресіз. Қазір білеміз, таң намазы өте ерте кіреді. Себебі қазір күн ұзақ, түн қысқа да. Енді сіз тәтті ұйқыда жатқан кезде ас-салату хайрун минан наум, намаз ұйқыдан жақсы, намаз ұйқыдан хайырлы деген сөздерді естіген кезде сіз сол тәтті ұйқыңызды қиып, жала төсегіңізден тұрып мешітке қарай баруыңыз таң намазын оқып қайту үшін, бұл әлбетте сіздің сол Аллах Тағаланы жақсы көретін нәрсені өзіңнің нәпсі құмарлығыңыздан артық қоятындығыңызға дәлел. Ал жаңағыдай азан шақырылып жатыр, бірақ естіп жатсыз, сонда да жата беретін болсаңыз, Аллах Тағаланың шақыруына жауап бермей, онда
Бул жерде жүрөгүңүздө бир акау бар. Жүрөгүңүздө бир Аллахка деген, Аллах жакшы көрөтүн нерсеге деген махабатта кээ бир өзгерүүлөр бар экенин кылуу керек. Адам түшүнүү керек. Сөйтүп сол нерсени, сол ауруду, сол дертти эмдөөгө тырышуу кажет. Аль-хамису, 5-чи себеп муталаатул калби ли асмаихи ва сифатихи ва мушахадатуха ва маарифатуха ва такаллубуху фи рияди хадихи аль-маарифа ва мабадиха. Фаман арафа Аллаха би асмаихи ва сифатихи ва афаалихи ахаббаху ла махала. Аллах тагаланын исим сипаттарына катышты жүрөкпен сол нерсени сезине билүү керек экен. Яны жүрөкпен Аллах тагаланын исим сипаттарын сезине билүү кажет. Аллах тагаланын исим сипаттарын жүрөгүмен, шын жүрөгүмен, бар жүрөгүмен сезине билүү керек. Сөйтүп сол жанагы Аллах тагаланы таануудун бакчасында жүзүү керек. Жүрүү керек. Эгер кимде-ким Аллах тагаланын исим сипаттары аркылуу дұрыс көрүнүштө таанитын болса, Аллах тагаланын иштери аркылуу Аллах тагаланы дұрыс деңгээлде тааный билетин болса, онда Аллах тагаланы сөзсүз жакшы көрөт. Башка амал жок ого да дейт. Себеби Аллах тагала өтө мээримдүү да баалар. Аллах тагала өтө уло. Аллах тагала өтө билимдүү. Сол нерселерди тааныган адам, Аллахтын улуктугун билген адам, жүрөгү менен сезине билген адам Аллах тагаланы жакшы көрөт миндеттүү түрдө. Одан башка ода амал жок. Валихада канатил муаттилату والفرعونيه والجهميه قطاع الطريق على القلوب بينها وبين الوصول الى المحبوب. Сол ишинде муаттила, яни Аллахтын исимдерин, Аллахтын сипаттарын жокка чыгаратындар. Немесе фирауун сыякта Аллах тагаланын жогоруда экенин жокка чыгаратындар. Фирауун өткөндө не кылды? لعلي لأطلع الى اله موسى واني لأظنه كاذبا. Фирауун Хаманга айтты: Хаман маған жана балшықтан болған үлкен бір биік жаңағыдай минарат салып бер деді. Сол арқылы мен Мусаның Раббысына барып қарап қайтайын. Мен Муса өтірікші екен деп ойлаймын деді. Осыдан ғұламалар айтады, бұл жерде неге дәлел бар? Муса Фирауынға әлемдердің Раббысы жоғарыда екенін баяндаған дәлел бар дейді. Баяндағанына дәлел бар дейді. Себебі егер Муса айтпаған болса Фирауынға Раббысының қайда екенін, онда Фирауын жоғарыға барып қайтамын деп айтудың ешбір несі мәні болмайтын еді дейді. Сондықтан кімде-кім ғұламалар айтады, Аллах тағаланың жоғарыда екенін, жеті қабат аспанның үстінде екенін жоққа шығаратын болса, ол Фирауынның мазһабында, Фирауынның ұстанымында дейді. Ал кимде-ким Аллах тагаланын жогоруда экенин бекитетин болса, онда ол Мусанын устанымында, Мусанын мазхабында дейт да. Баракалла фикум. Жане жахмилер олар не кылды? Жүрөктүн Аллах тагалага жетүү жолунда каракчы болду да. Өйткөнү жүрөктөр Аллах тагаланын эсим сипатын дұрыс танымаган кезде түрлү жанагыдай бурмалаулар аркылуу, түрлү сондай жокко чыгаруулар аркылуу ол не кылды? Өзінің сүйіктісіне жете алмай қалды да. Сіздер ғой, сол үшін олар жолдағы қарақшылар деп айтып жатыр. Әс-садису, 6-шы себеп мушахадату биржихи ва ихсанихи ва алаихи ва ниамихи аль-батина ва аз-захира фа иннаха даиятун иля махаббатихи. 6-шы себеп Аллах тағаланың жақсылықтарын, Аллах тағаланың ізгіліктерін, Аллах тағаланың ұлылықтарын сол жүрекпен сезіне білуі керек. Сондай-ақ Аллах тағаланың ашық та жасырын да беріп жатқан нығметтеріне адам көз жүгіртуі тиіс. Себебі сол нәрселерді білетін болса, адам баласы Аллах тағаланы міндетті түрде жақсы көретін болады. Ас-сабиу, 7-ші себеп уа хуа мин аджабиха. Бұл себептердің ішіндегі ең ғажабы. Инкисарул қалби би кулиятихи байна яда иллахи табарака таала. Ол жүректің Аллах тағаланың алдында толықтай сынуы да. Жүрек сыну керек, Аллах тағалаға толық берілу керек бауырлар. Валайса фит тәбири ан хадал маана ғойрул асма вал ибарат. Бұны жалпы тілмен түсіндіру мүмкін емес дейді. Тілмен түсіндіру мүмкін емес, тіл жетпейді ол нәрсені түсіндіруге. Егер кімнің жүрегі шынымен де сынатын болса Аллах тағаланың алдында, Аллах тағаланы бар жүрегімен бір адам жақсы көретін болса, онда оның жүрегіндегі иманның дәрежесін
тілмен айтып жеткізу мүмкін емес болып қалады. Әс-сәмину, сегізінші себеп. Әл-халвату бихи вақтан нұзурин илахи, лимунажатихи, ватилавати каламихи, валуқуфи білқалби, ваттаадуб би адабил убудидияти байна едей, сумма қатма дәлікі біл истихвари ваттауба. Сегізінші себеп, Аллах тағаланы жақсы көруге жетелейтін сегізінші себеп, ол Аллах тағала аспан әдеміне түсетін уақытта жалғыз қалу, Раббысымен жалғыз қалу. Аллах тағаламен мінәжат қылу үшін, Аллах тағаланың кәләмін оқу үшін, Аллах тағаланың алдында шын бар жүрегімен берілген күйде тұру үшін. Сондай-ақ Аллах тағалаға деген құлшылықта, Аллах тағалаға деген ғибадатта толыққанды әдепті сақтап тұру үшін. Сосын соңын, яғни құлшылық ғибадаттың соңын, дұғаның соңын Аллахтан кешірім тілеумен, Аллах тағалаға тәубе етумен аяқтау керек. Міне бұл себептердің ең ұлысы да. Қараңыздар, сіз түннің соңғы бөлігінде, үшінші бөлігінде жалғыз қалып, өзіңіз бөлмеде отырып, оңаша, сіздің қасыңызда ешкім жоқ, тек сіз және сіздің Раббыңыз ғана да. Сіз Раббыңызбен намазда тұрып сөйлесесіз. Ғұламалар айтады, кім Аллах тағаламен сөйлескісі келсе, намаз оқысын дейді. Аллах тағаланың не айтқанын білгісі келетін болса, Құран оқысын дейді. Міне Аллах тағаламен сөйлесетін уақыт түнгі уақыт. Тұрдыңыз, намазыңызды оқыдыңыз, сәждеге жаттыңыз. Я Аллах, менің осындай да осындай мұқтаждығым бар. Менің осындай да осындай күнәм бар, оны сенен басқа ешкім білмейді. Оны кешіре көр, жуып шая көр. Я Аллах, мен сенің сондай бір саған мұқтаж, сондай бір саған қатты мұқтаж құлыңмын. Сенен басқа менің қамқоршымда, менің қорғаушымда жоқ, мені өзіңнің қамқорлығыңа, мейіріміңе, қорғауыңа ала көр. Менің осындай да осындай қарызым бар, менің осындай да осындай мақсатым, арманым бар, менің мақсатым, арманыма жетелей көр. Сөйлесе білу керек та бауырлар осылай. Субханалла, осылай егер шынайы Аллах тағаламен сөйлесе білетін болсақ, онда Аллах тағала біздің дұғамызды кері қайтармайды. Аллах тағала екі қолын жайып, Аллахтан бір нәрсе сұраған құлын дұғасына жауап бермеуге ұялады. Кері қайтаруға, бос қайтаруға ұялады. Тоғызыншы себеп, муджаласатул мухиббина садиқин. Валтиқату атайиби самарати каламихим кама юнтақа атайиби симар. ولا تتكلم اذا ترجحت مصلحه الكلام وعلمت ان فيه مزيدا لحالك ومنفعه لغيرك. 9-шы себеп Аллах тағаланы жақсы көретін шыншыл құлдармен көп отыру. Олармен көп жүру және олардың жақсы сөздерін, жемістердің жақсыларын теріп алған сияқты теріп алу. Содан кейін жақсылығы басым болған сөзді ғана сөйле. Егер бір сөз сөйлейтін болсаң ойлан. Бұл сөз саған қаншалықты пайда? Сенің иманыңа, сенің ақыретіңе, сенің дініңе қаншалықты пайдасы бар? Пайдасы болса сөйле, пайдасы болмаса сөйлеме. Саған немесе өзгелерге пайдасы болса сөйле, болмаса сөйлеме. Баракаллаху фикум. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтқандай, «Мен кана юмину биллахи вал яумил ахир», кімде кім Аллахқа және ақыретке иман келтірсе, فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لْيَصْمُتْ. Жақсы сөз сөйлесін немесе үндемесін деді. Аллах тағала аятта айтады, «Я айюха ләзина аману таққуллаха вақулу қаулан сәдида». Ей иман келтіргендер, Аллах тағаладан қорқыңдар да, дұрыс сөз сөйлеңдер. Сонда дұрыс сөз сөйлейтін болсақ, нәтижесі қандай екен, қараңыздар. «Юслих ләкум амалакум». Аллах тағала сендердің істеріңді дұрыстап қояды, амалдарыңды түзеп қояды. «Вайағфир ләкум дзунубакум». Және күнәларыңды кешіріп қояды. وَمَا يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Ал жақсы сөйлеуде, шариғаттың заңдылығымен өмір сүруде кімде кім Аллаһқа және елшісіне бағынатын болса, ол ұлы жеңіске қол жеткізеді дейді. Оныншы себеп айтады Әл-Ашир, мубаадату кулли сабабин яхулу байналь қалби ва байналлахи азза ва джал. Аллах тағаланы жақсы көрумен жүректің арасында бөліп қоятын бүкіл себептерден алыс болу, бойды аулақ ұстау. Ол себептердің басында тұрған нәрсе не екен? Аллах тағаланың бұйырған нәрсені кешіктіріп қою, бұл Аллах тағаланың
жақсы көруінен тосып қоятын жүректі бір сонда бір өзгеріске алып келетін себептерден екен да. Себебі Аллах тағала Құранда Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fa tala alayhimul amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Qarangizlar Alloh taolo kitob berilgenlerde amallarda keşiktiru sebepti olarning jüreklari qatayib qalganligini aytdi da. Aytadi müminlerge Аллах тағаланың зікірі және Аллах тағаладан болған ақиқат нәрсе оқылған кезде олардың жүректерінде қорқыныш пайда болатын уақыт келіп жетпеді ме дейді. Және сендер өздеріңнен алдың өткен кітап берілгендер сияқты болмаңдар дейді. Олар амалды кешіктірді де сол себепті олардың жүректері қатайып кетті дейді. Сол үшін Аллах тағала бұйырған нәрседе егер біз амалды кешіктіретін болсақ, онда біздің жүрегіміз қатаяды, ол нәрсеге деген махаббатымыз азаяды екен. Және бір аятта Аллах тағала «Я юхалладина аману стаджибу лиллахи вали расул иза даахакум лима юхийкум» деді. «Ей иман келтіргендер, Аллах және оның елшісі сендердің жүректерің тірілетін нәрсеге шақырған кезде оған бірден дереу жауап беріңдер» деді. Неге? «Ва аламу анна Аллах яхулу байнал мар'и ва қалбих ва аннаху илайхи тухшарун» деді. Және біліңдер, егер сендер бірден жауап бермейтін болсаңдар, онда Аллах тағала пендемен жүрегінің арасын тосып қояды дейді. Жүрек сенің қолында емес, қалаған жаққа қарай бұрып қоямын, немесе қалаған нәрсені істеймін деп. Жүрек сенің қолында емес, жүрек бұл Аллах тағаланың қолында да. Сол үшін жүрекке әмір жүрмейді. Сіз бір нәрсені жақсы көріп тұруыңыз мүмкін, ұйқыңыздан тұрсаңыз ол нәрсені ұнатпай қаласыз да. Неге? Өйткені сіздің қолыңызда емес. Сізді шақырған кезде Аллахқа және оның елшісіне жауап беруге сол арқылы жүрегіңіз тірілет деп жатыр Аллах тағала. Онда бірден жауап беруге тырысыңыз. Ал кешіктірдіңіз бе? Жауап беруге мән бермедіңіз бе? Онда оның ащы жемісін тек өзіңіздің кешіктіруіңізден көре берсеңіз болады. Сосын айтады: "Фамин хазил асбаб аль-ашра васала аль-мухиббуна иля маназилил махабба". Мені айтады: "Фамин хазил асбаб аль-ашра васала аль-мухиббуна иля маназилил махабба". Мені осы 10 себеп арқылы Аллах тағаланы жақсы көретіндер Аллах тағаланың махаббатына қол жеткізді. Вадахалу алал хабиб, сөйтіп Аллах тағаланың алдына кірді. Аллах тағаланың алдына дейін барды. Ва милаку залика кулли амрын, осы нәрсенің барлығын екі ауыз сөзбен қорытындылай кетсек болады дейді. Истиададу рух ли хаза шан ва инфитаху айнил басира ва биллахи тауфик. Айтады, рухты осы нәрсеге даярлау, ішкі дүниені, жан дүниені осы нәрсеге даярлау керек, және айнул басира көрегенділікті ашу керек, көкірікті осы нәрсеге ашу керек. Аллах тағала тауфик беруші дейді. Сосын айтады автор рахимахулла: ва куфру ман карихаху фаман кариха шайан анзалаху Аллаху азза ва джалла ахбатат хазихи алкарахияту амалаху. Кімде кім Аллах түсірген нәрсені, Аллахтың шариғатын, Аллахтың дінін ұнатпайтын болса, онда ол адам діннен шығады, Аллах сақтасын. Аллах тағала бекіткен шариғатта келген үкімдер бар. Ол нәрсені ұнатпаған адам, оның амалы жойылды, қаласын қаламасын. Тіпті күніне 5 уақыт намаз оқысын. Біреулер, субханалла, мешіттен шықпайды да, тәспілері қолынан түспейді, бірақ қарасаң сақалдыны ұнатпайды. Қарасаң бетін жапқан әпке қарындастарымыз ұнатпайды. Ол қалай? Ол Аллах тағала бекіткен шариғатпен Аллах тағаланың жаңағыдай жақсы көрген нәрсесін ұнатпау, ол қалай мұсылман адамға жараспайтын нәрсе да? Субханалла, сақалды сөгетіндер қаншама мұсылманмын деп жүргендердің ішінде. Жаңағыдай паранжаны, нихабты сөгетіндер, нихаб паранжаны бұл айтпаған күннің өзінде, кең хиджабты сөгетіндер қаншама, балақты сөгетіндер қаншама. Субханалла, діннің үкімдерін, шариғатта анық келген үкімдерді сөгетіндер қаншама да, сөйтіп өздерін мұсылманбыз деп жүр, тағы да өздерін дұрыс діндеміз деп ойлап жүрді. Ол адамдар күпір келтірді деп жатыр мына жақта. Аллах тағала айтып жатыр оны, біз емес. Мұхаммад сүресінің 9-шы аятында: "Зәлика би аннахум кариху ма анзаллаху фа ахбата а'малахум". Міне, олар Аллах тағала түсірген нәрсені ұнатпады, сол себепті Аллах тағала олардың амалдарын шаң тозаңға айналдырды деді. 70 жыл намаз оқып жүріп,
Намазынан ешбір сауап алмауы мүмкін да, қасірет шегуі мүмкін. Сол жанада Аллах тағала бекіткен шариғатта келген үкімді ұнатпағаны үшін, жақтырмағаны үшін Аллах сақтасын. Сондықтан жүректің амалы бар, дененің амалы бар сияқты жүректің де амалы бар да. Біреулер тек дененің амалына мән береді, жүректің амалына мән бермейді. Жүректің амалы бұл дененің амалынан да ұлы да, себебі жүректегі амал арқылы адам дінге кіріп, діннен шығып кетеді, Аллах сақтасын. Жүректегі амал арқылы адам дүниеден шығып кетуі мүмкін, Аллах сақтасын. Сол үшін жүректегі амалға да мән берейік та. Аллах тағала бекіткен нәрсені, Аллах тағала шариғат қылған нәрсені жақсы көрейік. Өзіміз істей алмасақ та, біреулер істеп жатса, тосқауыл болмайық. Біреулер өздері сақал қоя алмайды, біреулер өздері кең хиджаб кие алмайды, бірақ істеп жүргендерді де көре алмайды та. Субханалла. Өзің істей алмасаң, жоқ дегенде істеп жатқандарға не қылма, кедергі болма. İstey almasan belgili bir sebeplermen mümkün üzürün bolatın çıkar. Bırak o narseni unatpau, o narseni jek körü, tipti o narsege qarsı düşmandık kılu. Bul üzürdü kaldırmaydı adamda. Allah saqtasın. Fal karahiyatu vel bughdu li dinillahi azza ve jalla au lima şara'ahu Allahu azza ve jalla li ibadihi muhbitun lil amel. Qarangza Allah tağala tüsürgen narseni, şariqatta kelgen narseni unatpau bul пенденің амалдарын жоқ қылып жіберетін нәрсе. Бұл күпір өз алдына жеке бір күпір. Адам дүниеден шығарып жіберет, Аллах сақтасын. Қала фа аксарун наси лам йухиббар расула саллаллаһу алейхи ва саллям. Адамдардың көбісі Аллах елшісін жақсы көрмейді дейді. Айл махаббатал хақиқия ас-садиқа ан-набиа минал қалбил мусбира литтибаи. Яғни қандай көріністі жақсы көрмейді? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям шынайы көріністі жақсы көрмейді. Өйткені шынайы көрінісіне жақсы көретін болса, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға деген махаббаты оған толыққанды еруге жетелеуі керек та. Уасири аля минхаджихи. Оның манхаджына, оның сүннетіне еруге алып бару керек оның махаббаты. Салаватуллаһи ва саламуху ва баракатуху алейхи. Аллах субхана тааля аятта айтқандай: "Қул ин кунтум туһиббуналлаһа фаттабиуни юхбибукумуллах." Айтты: Ey Muhammed, sen olarga ayt, eger sender Allah'ta jaksı köretin bolsaŋdar, onda mağan yeriŋdir, sonda Allah da senderde jaksı köredi, jäne künalaryŋdı keçiret dep ayt olarga dedi. Ali İmran suresinin 31-nji ayeti. Qala ahadus salaf, salaftardan biri aytqanday, "Laysa şa'nu an tuhibba, walakinna şa'na an tuhab." Aytadı, maŋızdısı senin Allah Taala'nı jaksı köruŋde, elşini jaksı köruŋde emes. Маңыздысы Аллах тағала сені жақсы көруде. Яғни Аллах тағаланы жақсы көру керек. Аллах тағаланы жақсы көрмесе болмайды. Ол иманның шарттарының бірі. Бірақ ол бір тараздағы бір маңызды бір нәрсе емес екен да. Маңыздысы Аллах тағала сізді жақсы көру екен. Өйткені Аллах тағаланы жақсы көреміз деп айтатындар көп жер бетінде. Бірақ олардың барлығын Аллах тағала жақсы көреді ме? Әлбетте жоқ. Аллах тағала тек иман келтіргендерді, мұсылмандарды ғана жақсы көреді. Күпір келтіргендерді, кәпірлерді Аллах тағала жақсы көрмейді. أي أن يحبك الله وهذا لا ينال بمجرد الدعاوى ولهذا قيل سولشن آية الغنداي تعصي الإله وأنت تزعم حبه هذا لعمري في القياس شنيع آية تدسين الله قارس كليسن دي وانا جاكس كريم دي بآية تسن دي راسن دا بول قياس دا يعني سالستر مال تر دي ممكن يمس نرسي لو كان حبك صادقا لأطعته егер сенің Аллаһқа деген махаббатың шынайы болса, оған мойынсұнатын едің дейді. Иннал мухибба лиман ахабба мутиу. Себебі жақсы көрген нәрсені, жақсы көрген адам, біреуді жақсы көрген адам жақсы көргеніне бағынышты келеді дейді. Ва биллахи тауфик ва хуа вахдахул мустаан. Аллах тағала тауфик беруші және өзі ғана жәрдемші дейді. Бұл осымен екінші уәжіп екен. Енді үшінші уәжіп айтады: Al-martabatu thalitha al-azmu ala al-fi'l. Allah Tağala buyurgan narseni jasawğa anıq şeşim qabıldaw. Bel bu. Al-martabatu thalithatu al-azmu ala al-fi'li. Wa kathirun minan nas arafa wa ahabba walakin lam ya'zim khawfan min taghayyuri dunyahu. Aytadı adamların köbisi Allah Tağala buyurgan narselerdi bildi, tüsündi. Оны жақсы көрді дейді, бірақ амал етуге келген кезде амал етемін деп анық шешім қабылдай алмады. Не себепті? Дүниесінің өзгеріп кетуінен қорыққан себепті дейді. Қазір кейбір мысалдар келеді ол нәрсеге.
الأمر الثالث مما يجب علينا نحو ما أمرنا الله تبارك وتعالى به هو أن نعزم على فعله. Bizге Аллах Тағаланың бұйрықтарына қатысты жүктелген үшінші міндет ол сол нәрсені жасауға анық шешім қабылдауымыз керек. Алимтаху ва ахбабтаху фаакид фи қалбика аль-азма аля фи'лихи. Білдің, ұнаттың, жақсы көрдің Аллах Тағала бұйырған бір істі де. Сосын үшінші кезекте не істеу керек екенсің? Үшінші деңгейде сол нәрсені жасаймын деген анық шешім қабылдау керексің. ومن عظيم الدعاء الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم بما شسمنا كيلجن الله دعاء لاردن برن قرأت موسك بما شسمنا نيدا اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد اللهم من سعان بر استيق تراقط من سنين بر استيق تراقطلقتا جني تراقطتا أنك شيشم قابل داودا سرايمن ديتا بعمر شسمنا وزو دعاء دايت كتكن بالمعنى نرسليدن برا دا تنظر غيا Barakallahu fikum. İbn Qayyim rahimahullah Miftahu Daris Saada adlı kitabında aytadı: "Ve hatanil kelimatani huma cema'ul falahi." Osa iki söz, osa iki nersi adamın kutluğunun en başta sebeplerinden. "Ve ma utiyal abdu illa min tadayihima au tadayi ahadihima." Kul eğer kurdumğa ketken bolsa osa ikeuin joğaltıp alğanı sebep nemese ikeuinin bireuin жоғалтып алған себепті қордымға кетті дейді. Яғни не қылмайды? Бір істе тұрақтылық танытпайды. Немесе бір жақсылықты істеуге анық шешім қабылдамайды. Немесе екеуінде жасамайды. Уәл амду қад яғрифу рушда ва юхиббуху, лакин такуну азиматуху фатиратан, фала юқбилу қалбуху алал амал. Айтадық, пенде бір тура істі білуі мүмкін дұрыс нәрсе екенін. Бірақ оны істеуге шешім қабылдауға келген кезде шешімі анық емес та. Анық емес, айқын емес. Жүрегі оны жасауға не қылмайды, толық бет бұрмайды. Ала сабилил мисал, мысалға келтіре айта кететін болсақ, قد يعرف الصلاة ويحبها ويعلم مكانتها ويعرف أنها يترتب عليها من الخيرات العظيمة والثمار في الدنيا والآخرة الشيء الكثير. ويعرف عقوبة تاركها وإذا سألته عنها ومكانتها في نفسه يقول يحبها ولا يبغضها ولكن عزيمته تكون ضعيفة فاترة. Айтады мысалы бір адам намаз жайында білет, намазды жақсы көрет, намаздың діндегі орнын білет. Намаз оқыса сондай ұлы жақсылықтар берілетінін, дүние мен ақыретте үлкен жемістер алып келетінін білет. Және намазды тастаудың жазасын да білет. Намазды тастаған себепті дүние ақыретте оған қандай жаза келетінін де білет. Бірақ амал етуге келген кезде, сол намазды оқуға келген кезде не анық шешім қабылдамағаны себепті не қылады? Амал ете алмай жүреді. كذلك قد يسمع الموعظة والذكر فيحب ما وعظ به ولا يبغضه لكن تكون عزيمته فاترة. Айтады дәл сол сияқты кейбір адамдар уағыз естиді, жақсы бір насихат естиді, сабақ тыңдайды. Бірақ сол сабақта, уағызда, насихатта айтылған пайдаларға амал етуге келген кезде не қылады? Шешімдері анық емес та. Сол үшін көптеген бауырлардың қазір иманы әлсіреп кеткен себептерінің бірі, имандары әлсіреп кетуінің себептерінің бірі не екен? Естіген нәрселеріне амал етпеу да. Естиді, естиді, қояды болды. Оң құлақтан кіріп, сол құлақтан шығып кетеді та. Ол әлбетте ол иманды әлсіретеді. ولو انهم فعلوا ما يعظون به لكان خيرا لهم اشد تثبيتا. Аллах Тағала айтады, егер оларға айтылған уағыз насихаттарды, сол уағыз насихаттарға қатысты айтылған амалдарды жасайтын болса, яғни уағыз насихаттарда айтылған амалдарды жасайтын болса, сол хадистерге, аяттарға амал ететін болса, олар үшін жақсы болар еді және олардың имандарын арттыруда, күшейтуде үлкен орасан зор септігін тигізер еді дейді. Неса сүресінің 66-шы аяты. Сол үшін иманыңыз артуын қаласаңыз, иманыңыз бекем болуын қаласаңыз, не қылыңыз? Естіп жатқан аятқа, хадиске амал етуге тырысыңыз. وقوله ولكن لم يعزم خوفا من تغيره دنياه من تغير دنياه. Айтады автордың сөзі, яғни адамдардың сол анық шешім қабылдамауларына себеп болған нәрсе дүниелерінің өзгеріп кетуінен қорқулары. مثل أن يكون عنده رئاسة أو عنده أموال أو جاه عظيم ومكانة واسعة فيخشى أن تتغير. مثلا بر адамдардың басшылығы болады,
Bir adamların dünyası boladı, adamların altında bedeli boladı. Eğer dinge bet buratın bolsa, adamlar mınau bir dinge kirip ketipti, bir sektaga kirip ketipti degen sıyaktı sözlerdi aytuu arkalı onu janagıdai mal mülkten mahrum kılu mümkün, nemese başlıktan alıp tastau mümkün, nemese tağı da başka adamların arasında sonday bir ataksız abroysuz kalıp kalu mümkün. Sol nerselerden korkup köptegen adamdar ne kıladı? Dinin hakikat ekenin bile tursa da dinge tolık kele almay jüret ta. Kaman yakunu lahu makanatun inda unasin mubtadi'a. Mısalı kebir adamların bidatçılardың altında nesi boladı bir bedeli boladı da. Thumma ya'rifu sunnata ve yuhibbuha sözün sünnetti jaksı köredi de sünnetti biledi de sünnetti jaksı köredi. Bırak sünnetke say amal etin dese bidatta tastayın dese ne kıladı? Adamlar onu tastap ketedi. Adamlar odan bet burp ketedi dep ne kıladı? Sol bidatta jasauda jalgasımda bol jüret. Tipti ol janadı. Ол нәрсенің бидғат екенін білсе де, дұрыс нәрсе сүннетте екенін түсінсе де. Баракалла фикум. Сосын осымен үшінші уәжіп аяқталды. Келесі кезектегі төртінші уәжіп айтады. Әл мәртабату рабиа әл амал. Төртінші уәжіп ол не екен? Соған амал ету керек екен. Әл мәртабату рабиа العمل وكثير من الناس إذا عزم أو عمل وتبين عليه من يعظمه من شيوخ أو غيرهم ترك العمل. айтады төртінші уәжіп ол сол шешім қабылдаған нәрсеге сай амал ету. Адамдардың көбісі шешім қабылдаса немесе амал етсе сосын кейін ол ұлықтайтын ол жаңағыдай үлкен бір ұстаз деп көретін адамдар оған іңкәр қылатын болса, яғни оның істеп жатқан нәрсесін дұрыс емес деп оған сөгіс беретін болса, амалды тастай салады дейді. Төртінші уәжіп айтады әл амал. Айтады иза алимта ва ахбабта ва азамта фа'мал ва вазиб алал амал. Айтады Шейх Абдыразақ, егер сен білсең бір нәрсенің шариғат етілген, соны жақсы көрсең, істеймін деп анық шешім қабылдасаң, онда сол бойынша амал ет және амал етуде жалғасты бол. Kullu amalin fi vaqtihi. Her bir amalı öz vaqtında jasa. Ve iyyaka ve tasvif ve ta'cil. Jäne erteng jasaymın, tağı başka künge jasaymın dep kaldıra berme, keşiktire berme. Bel tubadir ilal a'mali ve tusari ilayha. Belki amallardı jasauğa ne kıl? Birden umtul. Jarıs. Sebebi bul jerde jarıs, jannatka jarıs degen närse ketip jatır da. Allah Tağala bizge ne kılıp jatır? Allah Tağala'nın кешіріміне, Allah Tağala'nın мейіріміне жетуге тырысыңдар деп атқан жоқ. Жарысыңдар деп жатыр. Қараңыздар, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ деді. Айтады, ей иман келтіргендер, Allah Tağala'nın мейіріміне және кеңдігі ені аспандар мен жердей болған, кең болған жәннатқа жетуге асығыңдар, жарысыңдар деп жатыр Али Имран сүресінің 130-шы аяты. Хадисте айтылғандай пайғамбар жасам бадиру бил амали фитанан кақитаи лейлил музлим. Айтады, сондай қараңғы түннің бөліктері сияқты адам ақиқат пен жалғанды ажырата алмай қалатындай сондай қатты бір фитналар келмей тұрып жақсы амалдарды жасап үлгеріп қалыңдар, асығыңдар дейді. Муслимде жеткен хадис. Yubadiru insan ve yusari adam balası sonduktan jarısadı. Amal jasauğa. Ve iza jaa waqtul amali la yuajjil. Amalın vaqtı kelip turgan kezde onu keşiktirmeydi. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorulgan kezde ayyul amali ahabbu ila Allah. Allah Taala'ga süyükti en amal qanday dep. Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne de jawap berdi? As-salatu ila waqtiha. Waqtında oqılgan namaz et. Buhari ve Müslim'de jetken hadis. İza жа вақту салати ятруку кулла шай ва юбадиру илайха. Намаздың вақты кірсе бүкіл нәрсені тастайды да не қылады адам намазға қарай бет алады. Ва хаказа куллу таатин юбадиру ва йасару илайха фи вақтиха. Дәл сол сияқты кез келген құлшылық ғибадатты уақыты келген кезде жасауға тырысады. Ұмтылады. Ва юауиду нафсаху алал муазабати алал амал ва линаяти бил ибадати ва таат куллу амалин юбадиру илай фи вақти. Әр бір амалды өз уақытында жасауға және жалғасымды түрде жасауға тырысады. Ва лихзар ил инсан мин ас-савади вас-саварифи вал мульхияти ваш-шавагил.
وليبتعد عن كل أمر يصرفه عن العمل ويشغله عن الطاعة التي خلق لأجلها ووجد لتحقيقها. Yani adam balası onu janaday sol amaldar jasaudan tosup koyatın nemese aldap koyatın nemese janaday oğan bir toskal bolatın sebeplerinin barlığına ne kıladı? Bas tartadı, boyun alıs ustaydı. Себеби оның жаратылғандағы мақсаты Аллах Тағалаға құлшылық ету, ойнап күліп жаңағыдай рахат бір өмір сүру емес. Аллах Тағала Құранда Зарет сүресінің 56-шы аятында "Уама халақтул джинна вал инса илля лиъабудун" мен жындар мен адамдарды тек өзіме ғана құлшылық етулер үшін жараттым деді. Адамның жаратылуындағы мақсаты осы. Адам ойнап күлу үшін жаңағыдай тағы да басқа бір уақытша бір себептер үшін жаралған жоқ. Сосын айтады автордың ватабайяна алейхи ман юазимуху, яғни ол ұлықтайтын немесе оған сөзі өтетін бір адам оның істеп жатқан нәрсесіне сөгіс беретін болса, мана табайяна алей ай иттара алейхи ва захара алейхи ва вақафа аля амалейхи баъду ман юазимуху мин шуюхин ау ғайрихим. Мысалы, өзі ұлықтайтын бір адамдар болады. Мысалы, сүннетті жасаймын деп жүрсе, сүннет бойынша жаңағыдай балағын қысқартқан болса, сақалын өсірген болса, сөйтіп жаңағыдай ол ұлықтайтын бір адамдар келіп оған сөгіс беріп, неге сақал өсіріп алғансың, қысқартса немесе прическа жасап қойсай деген сияқты, неге балағын көтеріп алғансың, түсір деген сияқты бір сөгістер беретін болса, олардан қорыққан себепті, олардан сөгіс естіген себепті неғылады, тастай салады да. Ол дұрыс емес. Херақылдың қиссасы баршамызға белгілі дейді. Херакл не кылады? Херакл бул Румнун кезинде сол Римнин патшасы болот. Ол не кылады? Өзүнүн каумун жыйнайт. Каумунун ичинде сондай вазирлерин улу жанагындай өзүнүн кеңешчилерин жыйнайт. Сүйтүп айтады: "Я машара Рум, хал лакум фил фалахи вар рушти, ва нисбута мулкукум, фатубайу хаза ан-наби." Айтады сүйтүп жыйнап олардын баарлыгын. Ва Румдуктар, сендер құтылуды, туралықта болуды қалайсыңдар ма? Және сендердің патшалықтарың жалғасымды болуын қалайсыңдар ма? Егер қалайтын болсаңдар, онда мына пайғамбарға байғат беріңдер. Мына пайғамбарды мойындап, оған мойынсыңдар деп пайғамбар саламға иман келтіруге шақырады. Фахасу хайсата хумурин лухши илал абуаби. Фаваджадуха қадығуликат. Айтады, сөйтіп сол нәрсені естіген кезде оның кеңесшілері, уәзірлері жабайы есектер ақырғаны сияқты ақырып не қылады? Есіктерге қарай қаша жөнеледі. Яғни не айтып тұрсың? Біз дінімізді ауыстырмаймыз деп не қылады? Қаша жөнеледі оның қасынан. Сөйтсе есіктер жабық тұр екен. Алдын ала жүрегінде ниет дұрыс болмағанда Херақылдың, қараңыздар, субхана, ол не қылған? Қауымым қабыл етсе мен де осы дінде қала саламын, қабыл етпесе мен де бас тарта саламын деп не қылды? Есікті алдын ала жауып қойды. Сөйтіп оның уәзірлері, кеңесшілері есіктерден шығуға, сол есік жаққа қарай қашып барған кезде барып қараса есіктер жабық екен. Фаваджадуха қадығуликат. Жабық тұр, барлық есікті жауып қойған. Фалямма раа Херакл нафратахум ва айса минал иман қал. Сөйтіп Херакл олардың иманынан бас тартып, пайғамбарға иман келтіруден бас тартып, олардың қашып жатқандарын көрген кезде өзі де иман келтіруден күдерін үзіп не қылады? Былай деп айтады: "Руддухум алейге", оларды маған қайтарыңдар дейді. Сөйтіп олар тағы да Херакльдің қасына келген кезде былай айтады: "Инни культу мақалати анифан ахтабиру ахтабиру биха шиддатакум аля диникум фақад раайту фасаджаду лаху ва раду анху факана залика ахира шаъни Херакл". Субхан, қараңыздаршы, айтады сосын: "Аналарды маған шақырыңдар" дейді. Сөйтіп уәзірлері, кеңесшілер қайта қасына жиналған кезде былай деп айтады. Субханалла, қараңыздар, күпір сөзді айтады да Аллах сақтасын. Айтады: "Мен жағына жоғарыда айтқан сөзімді сендерге, сендердің діндеріңде қаншалықты бекем екендеріңді сынау үшін айттым" дейді. "Сендер діндеріңді шынымен де еш нәрсеге сатпайды екенсіңдер, бекем екенсіңдер, менің оған анық көзім жетті, өздерің діндеріңде қала беріңдер" дейді. Сосын жаңағы кеңесшілер, уәзірлер оның сөзінен разы болып оған сәжде етеді де сөйтіп Херакльдің ең соңғы жағдайы осының үстінде қалады. Қараңыздар, иман келтіргісі келіп тұрған адам, қасындағы адамдар иманнан бас тартып еді, өзі де иманнан бас тарта салды. Херакл неге бас тартты? Себебі уәзірлері тастап кететін болса, ол патшалықтан айырылып қаламын деді. Патшалықтан айырылып қаламын деді.
Ал патшалык негизи бул жалпы өткүнчө гана нерсе го. Сонун нәтижесінде мәңгілік тозақты өзіне ауыстырып алды Аллах сақтасын. Бухариде жеткен Ибн Аббастың радиаллаһу анһума хадисі. فلما تبين عليه هؤلاء وظهر لهم أمره وأنكروا هذا الإنكار خاف أن تتغير دنياه فرجع عما قال وبقي على كفره ومثل هذا يقع كثيرا وسه رقل قصص سيخت قصة لاروتي كوب ورنوات جاب أدم زد تاريخ ده سليمان آل الشيخ رحمه الله بلاي دي بيتقن كثير من أهل الباطل إنما يتركون الحق خوفا من زوال دنياهم أتدى Жалғандықта, дұрыс емес нәрседе, батылда жүрген адамдардың көбісі ақиқатты дүниелерінің өзгеріп кетуінен қорққан себепті тастайды дейді. Қаншама адамдар сүннетті біледі, ақиқатты біледі, бірақ қасындағы адамдар тастап кетеді, немесе қасындағы адамдар бір нәрсе бермей қояды, араласпай қояды деген сияқты солардан қорқып не қылады? Көп айтса көнді, шейх айтса болды деп жүре береді. Ол дұрыс емес негізі. Алла субхана тағала баршамызды ол нәрседен сақтасын. Осымен төртінші себеп аяқталды. Бесінші себеп, немесе бесінші уәжіп айтады. Әл-мәртабатул хамиса каунуху яқау алял машруи халисан саваба. Айтады, сол амалдың қалай болса солай жасалуы маңызды емес. Маңыздысы сүннетке сай жасалуы, ықыласты түрде орындалуы. Әл-мәртабатул хамиса бесінші уәжіп айтады. Анна касиран мимман амила ла яқау халисан. فَإِنْ وَقَعَ خَالِصًا لَمْ يَقَعَ صَوَابًا Амал етіп жүргендердің амалдарына қарайтын болсаң, көбінесе олар ықыласты түрде жасамайды. Жасаған күннің өзінде де, ықыласты жасаған күннің өзінде де көбінесе сүннетке сай келмейді дейді. فَالْعَبْدُ إِذَا عَمِلَ وَحَبَّ وَعَزَمَ وَعَمِلَ يَحْرِصُ أَنْ تَكُونَ أَعْمَالُهُ خَالِصَةً لِلَّهِ وَأَنْ تَكُونَ فِي الْوَقْتِ نَفْسِهِ صَوَابًا عَلَى وَفْقِ سُنَّةِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Пенде амал жасайтын кезде, Яғни бір амалды білген кезде, оны жақсы көріп, оған жасаймын деп шешім қабылдап, оны жасаған кезде, келесі кезекте ол мән беру керек болған нәрсе не екен, сол амалды ықыласты түрде және сүннетке сай көріністе жасау керек екен. Баракаллаху фикум. Себебі амал егер ықыласты болмайтын болса, Аллах тағала қабыл етпейді, тіпті ол амал көп болатын болса да. Құдси хадисте Аллах тағала айтқандай, "Ана агна шурака яъни ширки" Мен амил амалан ашрака мая фихи гайри тарактуху ва ширкаху дит. Айтады кімде кім? Айтады мен серіктерге ең мұқтаж емеспін дейді. Яғни кез келген адам бір серікке, бір жолдасқа мұқтаж. Аллах тағала ешкімге, еш нәрсеге мұқтаж емес. Сондықтан кімде кім бір амал жасаған кезде маған серік қосатын болса, теңдес келтіретін болса, ортақ қосатын болса, онда мен оның амалын да жасап жатқан ширкін де тастадым дейді. Қажет емес оның маған жасап жатқан амалы. Муслимде жеткен Абу Хурайраның хадисі. وَإِذَا لَمْ يَكُنِ الْعَمَلُ صَوَابًا عَلَى السُّنَّةِ لَمْ يَقْبَلْهُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ Сондай ақ сүннетке сай болмайтын болса, ол кезде де Аллах Тағала оның амалын қабыл етпейді. Пайғамбарымыз хадис айтқандай, مَنْ عَمِلَ عَمَلًا لَيْسَ عَلَيْهِ أَمْرُنَا فَهُوَ رَدٌّ Кімде кім бір амал жасайтын болса, біздің дінімізде болмаған бір істі істейтін болса, ол одан қабыл етілмейді, өзіне кері қайтарылады деді. Бухариде және Муслимде жеткен хадис. فلا يقبل الا اذا كان خالصا للمعبود موافقا لهدي الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم عليه اخلاصты және сүннетке сай болған кезде ғана қабыл етіледі. فبهذا يكون العمل حسنا مقبولا қашан сүннетке сай ықыласты болатын болса, онда сол кезде ғана қабыл етіледі. Аллах тағала айтқандай, Мүлк сүресінің 2-ші аятында الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Аллах тағала әуелі өлімді жаратты, сосын өмірді жаратты. Сендердің араларыңда қайсыларың жақсырақ амал жасайтындарыңды сынау үшін, анықтау үшін деді. Фудайл ибн Ият рахимаһуллаһ айтады, "Лиябулуакум айюкум ахсану амала", яғни сендердің қайсыларың жақсырақ амал жасауларыңды анықтау үшін деген кезде Фудайл ибн Ият не деген екен? "Ахласа ва асвабаху", қайсыларың ықыласты және сүннетке сай амалды басқаларға қарағанда көбірек жасайтындарыңды анықтау үшін деді. Яғни бұл жерде Аллах тағала ахсану амала деді да. Қайсыларың жақсырақ амал жасауыңды анықтау үшін деді. Аксару амала деген жоқ, яғни қайсыларың көбірек амал жасауларыңды анықтау үшін деген жоқ. Себебі амал
Көп болса да, егер сүннетке сай болмаса, ықыласты болмаса, ол пайда бермейді. Аз болып, бірақ сол кезекте ықыласты және сүннетке сай болатын болса, міне сол пайда береді. Қиля я Абу Али, сонда Фудайл ибн Аттан сұралады. Уа Али, Абу Али дейді, Алидің әкесі дейді. Уа ма ахласу ва асвабуху, ықыласты дұрыс деп жатқаның не дейді. Сонда айтады, иннал амала, амал дейді. İza kana halisan ve lam yakun savaban lam yakbal. Eğer kez gelgen bir amal ihlaslı bolup bırak dürüst bolmaytın bolsa ol kabul etilmeydi. Ve iza kana savaban ve lam yakun halisan lam yakbal. Dal sol sıyakta dürüst bolup bırak ihlaslı bolmaytın bolsa ol kezde de kabul etilmeydi. Hatta yakuna halisan savaba. Kaşanga deyin ihlaslı jäne dürüst bolganga deyin dedi. Енді ықыласты дұрыс дегеніміз не? Түсіндіреді. Уал халису ма кана лиллах. Ықыласты дегеніміз Аллах үшін болған амал. Вассауабу дұрыс дегеніміз ма кана аля сунна. Сүннетке сай болған амал деді. Міне, сізге бүкіл нәрсені баяндап түсіндіріп берді. Сол үшін ғұламалар айтады, жалпы амал, кез келген амал төрт көріністің бірінде болады. Біріншісі ықыласты және сүннетке сай болады. Міне, осы амал қабыл етеді. Екіншісі ықыласты болады, бірақ сүннетке сай емес, ол қабыл етілмейді. Үшіншісі сүннетке сай болады, бірақ ықыласты болмайды, ол да қабыл етілмейді. Төртіншісі не ықыласты да болмайды, не сүннетке де сай болмайды. Бұл амалдардың ішіндегі ең сорақысы, ең төмені да. Қайсысы ғана қабыл етіледі екен? Біріншісі ғана. Ықыласты және сүннетке сай болғаны ғана қабыл етіледі екен. Себебі бидғатшыларды қарайтын болсаңыздар, олар ықыласты жасайды кейбір амалдарды. Е, беріліп Аллах тағаладан шынайы үміт етіп жасайды, бірақ қарасаңыздар сүннетке сай емес амалдар. Сол үшін олардың сол бидғаттары қабыл емес та. Әл-мәртабату әс-сәлиса. Осымен 5-ші важиб аяқталды. Енді 6-шы важибті айтады. Ат-тахзиру мин фиали ма юхбитуху. Амалды жасағаннан кейін сол амалды жойып жіберетін нәрседен сақтану дейді. Әл-мәртабату әс-сәлисату Anna salihina yakhafuna min hubutil amal. Salihalı kullar amaldardın joyulup ketuvinen, şantozan qaynalıp ketuvinen qorqat. Allah Taala aytqanday, an tahbata a'malukum antum la tash'urun. Sendir bilmegen küyde amaldarın joyulup ketip jürmesin deydi. Hucurat suresinin 2-nji ayatı. Wa hada min aqalil ashya'i fi zamanina. Osa amaldın joyulup ketuvinen qorqu qazirgi zamanımızda eng sirek kezestiretin jağdaylardan deydi Subhanallah. Қазір біздің қазіргі уақытта айтпай қойса да болады. Егер сол кісінің уақытында сондай амалдың жойылып кетуінен қорқатындар аз болған болса, онда біздің уақытты мүлде айтпай қойса болады. Шейх Абдуразақ хафизаллах айтады: "Иза алимта ва ахбабта ва азамта ва амилта ва джитта биль амали халисан саваба, ихзар ба'да залика мин мухбитати аль-амал ва мубтилати аль-ибадат." Айтады: "Егер бір Аллах Таала бұйырған нәрсені білсең, оны жақсы көрсең, жасаймын деп шешім қабылдасаң, жасасаң, жасаған кезде де ықыласты және дұрыс көріністе істесең, содан кейін саған міндет болатын нәрсе, алтыншы уәжіп не? Сол амалды жойып жіберетін, оны шаң-тозаңға айналдыратын нәрселерден сақтан деді. Аллах Таала Құранда ескертіп айтты: "Ан тахбата амалукум антум ла ташурун." Сендер білмеген көріністе амалдарың жойылып кетіп жүрмесін депті. Худжрат сүресінің 2-ші аяты. Ихзар ан таатия би амрин юхбиту амалака ва йубтилуху. Сенің амалыңды жойып жіберетін істі жасап қоюдан сақтан. Себебі файна минан наси ман яти яумал қияма ва юрадду алейхи амалуху ва такуну амалу батила. Өткені қияметте адамдардың арасында сондай таудай таудай ұлы сауаптармен келетіндер болады. Бірақ олардың ғибадаттары өздеріне қайтарылады. Ешбір амалы қабыл етілмейді, немесе қабыл етілген күннің өзінде де барлығы шаң-тозан болып кетеді та. وأعظم مبطل للعمل هادم لها الشرك بالله والكفر به. Амалды жоятын ең үлкен нәрсе, ең үлкен себеп ол екен? Аллаһқа серік қосу, Аллаһқа күфір келтіру. Аллаһ Таала Құранда айтқандай: "ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين." Расында саған және сенен алдыңғыларға, яғни саған және сенен алдыңғы пайғамбарларға уахи етілді. Егер Аллах қасиет қосатын болсаң, амалың жойылады да қияметте қасіретке ұшырағандардан боласың. Балиллах фаъбуд ва кун минаш шакирин. Сондықтан тек Аллаһқа ғана құлшылық ет те, шүкір етушілердің қатарынан бол деп айтылды дейді. Зумар сүресінің 65-ші 66-шы аяттары. Бұл жерде пайғамбарымызға саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Таала ескертіп жатыр.
Başka bir ayette Allah Teala ne dedi? "Velau eşreku la habita anhum ma kanu ya'malun." Eğer onlar Allah'a şirk koşatmasa onda amallarının barlığı joyulup ketirdi dedi. Eğer peygamberlerin amalları joyulup ketip jatkan bolsa, onda bizdin karapayım adamların amallarını aytpay ak koyuk. Ötken peygamberlerin amalları bilemiz eñ kemel, eñ ıhlaslı, eñ janagıdai şariatka say amallardı. Eğer onların amalları şaŋ tozaŋ bolup jatatın bolsa, eğer Allah'a şirk koşkan kezde onda bizim amallar jayında söz kozganay koyuqtı. Jene bir ayatta Allah Ta'ala aytadı: "Ve men yekfur bil imani faqad habita amaluhu ve huwa fil ahireti minel hasirin." Endi kim imanga küpür keltirse deyt, onda onun amalı şaŋ tozaŋ boladı da ahirette şığınğa uşrağandardan boladı deyt. Maide suresinin 5-nji ayatı. Және бір аятта Аллах Тағала айтады: "Оқадимна илә ма амилу мин амалин фажаалнаху хабаан манфура." Қияметте біз олардың амалдарына кірсеміз де, оларды шаң тозаңға айналдырамыз деді. Кімдердің амалдары? Аллаһқа серік қосқандардың, күпір келтіргендердің амалдары шаң тозаң болады қияметте. Сол үшін аятта айтылғандай: "Амилатун насиба тасла нарун хамия." Бір адамдар бар, қиналып uzak vaqtlar, uzak jıllar boyu kulçuluk etti. Bırak sonunda kor bolgan güde tozakka tastaladı. Nege? Akılası jasağan jok. Allah'a serik kostu amaldarında. Subhanallah, namaz okup jürüp keseni araladı. Namaz okup jürüp əuliye ämbiyeden suradı. Namaz okup jürüp balçıga bardı. Müslüman deyip jürüp janagıday tәуіптерге bardı. Müslümanmın deyip jürüp sihirmen aynalıstı. Müslümanmın deyip jürüp jıldı jor amaldarga sendi. Пайда бермейді амалы. Ширктен толық тазармайынша адамға амал пайда бермейді. Кеметте қанша амал жасасаң да барлығы шаң тозаңға айналады. Сол үшін неге біз әрдайым таухид ширк, таухид ширк, бидғат сүннет деп осы нәрселерге мән беруге қызықтырамыз? Неге осы нәрсені үгіттейміз? Себебі бұл нәрсе арқылы ертен не жәннат, не тозақ болайын деп тұр да. Не жәннат, не тозақ болайын деп тұр. Сіз бір адамды білмей қалсаңыз, немесе жаңағыдай фиқтың бір үкімін білмей қалсаңыз, бір адамның жағдайын білмей қалсаңыз, онымен сіздің жәннатыңыз немесе тозағыңыз шешілейін деп тұрған жоқ. Бірақ сіз тавхидті білмей қалсаңыз, ақиданы түсінбей өтсеңіз, тавхид жасап жүрмін деп ширкті жасап кетсеңіз, исламнан деп исламға қарсы істерді жасап өтсеңіз, онда қасіреттің көкесі сонда болмақты. Сол үшін ақида, ақида әрдайым бірінші кезекте болу керек бауырлар. Айтады: "Фалихзарил абду мин мубтилатил аамал ва мимма юбтилу амал ар-рия ва сума." Айтты, тағы да амалдарды жойып жіберетін нәрселерден сақтану керек. Бірінші кезекте ширк пен күпір дедік. Екінші кезекте не екен? Рия, көзбояушылық, және сума, адамдардың мақтауы үшін бір амалдарды жасау. Адамдардан жақсы сөз есту үшін бір амалдарды істеу. "Аняти бил амали аля вачхил мураа" او السمع والذكر عند المخلوقين لا تكون نيته في العمل خالصه لله تبارك وتعالى. Adamlarning ichinde riya men amal etetinler bar. Ya'ni ko'z bo'yoqchilik, adamlar maqtasin, adamlar mana palenchede qayrimdilik qilib jatir, mana palenchede yaxshilik istab jatir, tag'da boshqa mana palenchede qari ekan, mana palenchede tuganchede tag'da boshqa g'alim ekan degan sifatda adamlarning so'zlari uchun ne qilib jatir, amal etib jatir da Alloh saqtasin. Адамдардың сөздері түк пайда бермейді, балалар. Кімде кімнің мақсаты адамдардың бір қошеметіне бөлену, адамдардың бір жақсы сөзіне ие болу болатын болса, онда ол осы өмірде сауабын алып қойған болады. Қияметте оған айтылады: "Сен сол нәрсені қаладың, және саған ол нәрсе берілді. Енді менің алдымда еш нәрсе жоқ" деп Аллах Тағала оны жүзімен сүйреп тозаққа лақтыруға не қылады? Бұйырады. وليتامل في هذا المقام عظيم خوف الصحابه من مبطلات الاعمال مع كمال اعمالهم وصالح احوالهم. Сахабалар сондай ұлы кемел амал жасай тұрса да, имандары сондай шарықтаған деңгейде бола тұрса да, олар амалдарының жойылып кетуінен қатты қорыққан. Мысалы алып қарасақ, Сабит ибн Қойс ибн Шаммас радиаллаһу анхудың қиссасы бар. Ол сахаби радиаллаһу анху осы аят түскен кезде, яғни Худжурат сүресінің 2-ші аяты түскен кезде, ол аятта Аллах Тағала: "Я айха аллазина ааману ла тарфау асватакум фаука саутин наби." Эй иман келтіргендер, дауыстарыңды пайғамбардың дауысынан жоғары көтермеңдер. Пайғамбардың алдында дауыстарыңды көтеріп сөйлемеңдер.
وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ Bir-birine айқайлап сөйлейтіндерің сияқты оның алдында айқайлап сөйлемеңдер. Неге? أَنْ تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ Егер сендер олай жасайтын болсаңдар, білмеген көріністе, сендер сезбеген күйде сендердің амалдарың жойылып кетеді деді. عظم خوفه من أن تشمله هذه الآية. Осы аят оған қатысты түскен екен деп не қылды? Қорықты ол сахабе радиаллаһу анһу. Неге? Себебі оның дауысы жуан болғанда, жай сөйлеген күннің өзінде де дауысы қатты естілетін болған. Осы аят мен жайында түсті екен деп не қылады? Ол кісі үйінде қайғы кешіп отырып қалады. Амалдарым жойылып кетті екен деп не қылады? Күндіз-түні жылаудың үстінде болады. Anas ibn Malik'ten jetken hadis aytiladi. Anna Nabiyya sallallahu aleyhi ve sellem iftaqada Thabit ibn Qays. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşitte Thabit ibn Qays'ı izdiydi. Sebebi boldu, üyinde jatıp kaldı. Qayğı keşip. Körünbeydi, meşitke çıkpaydı. Sütüp faqala rajul, sonra adamlardan biri aytdı. Ya Rasulallah, ana a'lamu laka ilmahu. Ba Allah'tan elçisi, men sizge onun jağdayını bilip keleyin dedi. Fa ata'u fa vajadahu jalisan fi baytihi. Munakkisan ra'sahu. Sütüp barsa üyinde otur eken. Bası tömen tüsken, sonday qayğı keşken, iki gözüne jas tolğan körüniste otur eken. Faqala ma sha'nuka? Sütüp aytadı, sağan ne boldu? Dep. Sonday aytadı, sharrun kana yarfa'u sawtahu fawqa sawti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqad habita 'amaluhu. Aytadı, ülken jamanlık boldu mağan. Аллаһтың елшісінің даусының үстінен даусын артық кетіп көтерген адамның амалы жойылды. Уа ва мин ахлинна ол адам енді тозақтан болады деп, яғни өзіне қатысты түскен сияқты не қылып жатыр, аятты қабылдап жатыр да. Субхана, бізде осы нәрсе болатын болса, біздің жағдайымыз біраз дұрысталып қалатын еді, бауырлар. Біз себебі не қыламыз? Бір аят оқысақ та, бір хадис оқысақ та өзімізге істетпейміз да. Ол аят, ол хадис бізге емес, басқа біреуге түскен сияқты да, бізге мүлде қатысы жоқ сияқты сезінеміз. Субханаллах. Сахабалар аят түссе, хадис түссе, бірінші кезекте не қалатын болған? Өздеріне істететін болған. Мен сол нәрсенің қатарынан емеспін бе деп. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Хузайфаға радиаллаһу анху мунафиқтардың тізімін жазып берді. Омар, жәннатпен сүйіншіленген Омар сахаба не қылды? Мен сол мунафиқтардың тізімінде емеспін бе деп. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылды да, уайымдап. Өздеріне істете білді. Біздегі проблема, біздегі басты мүшкілі проблема не? Бүкіл аятты, бүкіл хадисті, мына пәленше жайлы айтылып жатыр, мына түгенше жайлы айтылып жатыр. Сен жайлы бірде бір аят, бірде бір хадис жоқ сияқты да. Одан кейін қалай түзелесің сен? Одан кейін қалай дұрысталасың? Сондықтан бауырлар, аят хадистерді бірінші өзімізге істетейік. Басқа біреуде шаруамыз болмасын да. Басқа біреуде шаруамыз болмасын. Сосын айтады, фаатар ражулу фаахбарахуу аннаху қала каза ва каза. Сөйтіп, әлгі кісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келеді де, әлгі Сәбиттің жағдайын айтып береді. Ол былай да былай деп айтты. Осы себепті ол үйінде отыр, іш жаққа шықпайды. Ол осындай осындай да қайғырып отыр деп пайғамбар сасам айтады. Сонда пайғамбар сасам айтады, "Идзхаб илайхи фақул лаху иннака ласта мин ахлиннар." Сен оған барда былай деп айт деді. Сен тозақ иелерінен емессің. Тозаққа түсетіндердің қатарынан емессің. Walakin min ahli al-janna alayda sen jannatqa kiretindirdingsin deb onu jannat ben suyunchila deydi. Buxoriyda jetgan hadis. Qaraңыздар, Tawbanning da hadisinde aytilganday payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadi. La'alamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bihasanatin amsali jibali tihamatan bidan fayaj'aluhullahu haba'an manthura. فيجعلها الله هباء منثورا айтады Сәубан радиаллаһу анһу пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айтты деді мен осы өзімнің үмбетімнің ішінде сондай бір қауымдарды білемін олар қияметтің күні таудай таудай ұлы сауаптармен келеді тихама тау сияқты сондай ұлы сауаптармен келеді бірақ олардың ұлы сауаптарына қарамастан Аллаһ тағала олардың сауаптарының барлығын шаң-тозаңға айналдырады деді Сәубан қорқып кетті. Бұл осы үмбеттен деп тұр. Мұсылмандардың ішінде деп тұр ондай адамдар. Негізі бұл жалпы кейін келетін адамдар жайында айтылып жатқан хадис еді. Бірақ Сәубан өзіміз жайлы айтылып тұр ма, біз жайлы ма деп Сәубан қорқып кетті. Сөйтіп айтады. Я Расулалла ва Аллаһтың елшісі деді. Сифхум лана бізге оларды сипаттап берші. Джаллихим лана олардың жағдайын баяндап берші. Не үшін?
ان لا نكون منهم نحن لا نعلم. Biz bilmegen körinishte olardan qatarından bolup qalmayıq dedi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı: "Ama innahum ihvanukum." Olar sendердин bawırların dedi. "Ve min jildatikum." Sendердин çıkan yerlerinden dedi. "Ve yahuduna min al-leyli kama ta'khudun." Olar da sendер сияқты түнде тұрып намаз оқиды. Олар да сендер сияқты ораза ұстайды. Олар да сендер сияқты Құран оқиды. Олар да сендер сияқты құлшылық ғибадаттарды жасайды. Бірақ олардың амалдарының жойылып кетуіне не себеп болды екен? Walakinnahum aqwamun idha khalaw bimaharimillahi intakahuha. Walakinnahum aqwamun. Алайда олар сондай қауымдар. İza halau bi maharimillahi intahakuha. Eğer de Allah Tağala men olar jalğız qalıp qalatın bolsa, Allah haram netken närsenin barlığın jasaytındar dedi. Allah Tağalanın şekarasını üzüp ketetindar dedi. Adamların arasında taqva jalğız qalsa ne? Odan pasıq adam joq, Allah saqtasın. Odan pasıq adam joq. İbn Majada jetken hadis. Sol üçin bawırlar jasırın günahlardan saqtanayıq. Bu bizge aytılıp jatkan hadis ta. Subhanallah, qanchama adamlar bar qazir özleri bir bölmelerinde otırıp alıp ne qıladı? Her bir narsenge bir kiret, her bir narseni bir şuqlaydı, her bir narseni bir qaraydı. Allah Taala qarap tur qoy, uyalmaysın ba? Allah Taala körip tur qoy. Allah Taalanın közleri eş waqtta ne qılmaydı? Mızgımaydı. Her daim baqılap qarap tur seni. Qasında bir salihalı adam nemese tağı başqa bir adam otursa olay jasamas edin da sen. Sol üçin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadiste aytadı: "Sen Allah'tan uyalatın kezde qaumındagı salihalı adamdan uyalatınday körinüşte uyal" deydi. En kem derecede. En kemi Allah'tan uyalgın kelse özünün qaumındagı salihalı kişiden uyalganda uyal deydi. Salihalı özümüzdün qaumımızdagı bir bilim talap etuvchi nemese ğalımda biz köretin bolsaq, onun qasında biz qalay özümüzdü ne qılamız? Durus ustaymız. Qalay tärbiyeli ustaymız. Sol sıyaqta Allahpen jalğız qalqanda da bolu kerek ekende. Fasalihuna kanu yakhafuna min hubutil a'mal. Salihalı quldar amaldardın jolup ketuvinen qorqqan. Wa farqun bayna salihina ma'a a'malihim wa bayna ghayri salihina. Fa ghayru salih yaqumu bil amal thumma yamunnu bi amalihi. Айтады, қараңыздар, салихалы адамдар амал жасайды да және амалдары жойылып кетуден қорқады. Ал пасықтар, салихалы емес адамдар амал жасайды да сосын амалдарын неғылады, міндетсінеді. Құранда айтылғанда: "Ямуннуна алейка ан асламу", олар саған исламға келгендерін міндет қылады дейді. "Қул ля тамунну алейя исламакум", оларға айт, сендер маған исламға келгендеріңді міндет қылмаңдар. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Eger sendер шыншыл болсаңдар, негізі Аллах Тағала сендерді иманға бастаған үшін міндет қылу керек деді. Худжурат сүресінің 17-ші аяты. Және бір аятта Аллах Тағала айтады: "Я юхалладина аману ла тубтилу садақатикум бил манни вал аза". Ей иман келтіргендер, берген садақаларыңның сауабын міндетсіну және сол адамға азар жеткізу, зиян келтіру арқылы жойып жібермеңдер деді. Бақара сүресінің 264-ші аяты. Бір адамдар біреулерге бір нәрсе беріп алады да, кейін не қылады? Міндетсінеді. "Мен саған мынандай да мынандай күні былай жасап едім ғой, мынандай да мынандай жақсылық қылып едім ғой, мынандай да мынандай нәрсе беріп едім ғой" деп. Сен міндетсің бе? Бердің ба? Болды. Аллах үшін бердің, ұмыт ол нәрсені, кетті. Ал міндетсінетін болсаң, сонша берген құнды затыңның сауабы не болды? Бір тиын болды да. Bir tiyin boldı. Baynama salih yaqumu bil amal wa huwa khaifun an yuhbat. Salihalı kul amal jasaydı da onun joyılıp ketuvinen qorqat. Wan la yuqbal, qabul etilmey qaluvunan da qorqat. Ayatta kelgende: "Walladina yutuna ma ata wa qulubuhum majlatun annahum ila rabbihim raji'un". Olar sonday Allah'tın süyükti kulları. Olar Allah Tağala buyurgan nərsəni orındaydı da және жүректерində қорқыныш болады Раббыларына деген жолғатын күннен. Мүминин сүресінің 60-шы аяты. Айша радиаллаһу анха айтады: "Аввалләзи язни ва ясриқу ва яшрабул хамра". Айша анамыз радиаллаһу анха сұрайды: "Осы аят кімдер жайлы түскен? Зина жасайтын, арақ ішетін, ұрлайтын,
адамдар ұрлық жасайтын адамдар жайлы ма дейді. Сонда пайғамбар жасам айтады: "Ла ябната сиддиқ, уа сиддиқтың қызы, Абу Бақырдың қызы олай емес" дейді. "Валакиннаху ар-ражул ясуму ва ятасаддақу ва йусалли ва хуа яхафу алла йутақаббала минху". Бұл аят жалпы ораза ұстап, намаз оқып, садақа беріп, содан кейін амалы қабыл етілмей қалудан қорқып жүретін адам жайлы деді. Тирмизиде ибн Маджада жеткен хадис. Аллах тағала Құранда айтқандай: "Иннама ятақаббалуллаху минал муттақин". Расында Аллах тағала тақвалардан ғана қабыл етеді деді. Тақвадан басқа адамның амалы қабыл етілмейді, бауырлар. Майда сүресінің 27-ші аяты. Енді осы жалпы сәләфтардың осы амалдың қабыл етілмей қалуынан қатты қорыққандықтарына кейбір жалпы қосымша пайдаларды, мысалдарды оқи кетсек, жалпы бұл бізге мотивация болу керек. Біздің жүрегімізді тірілту керек. Біздің жалпы есімізді жию керек та бұл нәрсе. Біз субханалла қазір сондай көріністеміз, бір амал жасасақ, бір намаз оқысақ, бұл мән бермейміз, ол қабыл етілді ма, қабыл етілген жоқ па, Аллаһтың алдында сауабы жазылды ма, жазылған жоқ па, бір не шаруамыз жоқ та. Менен өтсе, иесіне жетсе болды деп не қыламыз? Қалай болса солай жасай саламыз да. Субханалла, сахабалар Рамазанға жетуді 6 ай сұрайтын болған. Рамазанға жетіп болғаннан кейін, Рамазанның құлшылық ғибадатын өтеп болғаннан кейін 6 ай бойы Аллах тағаладан Рамазанда жасаған құлшылық ғибадаттарын қабыл етуді сұрайтын болған да. А біз солай едіміз ба? 6 ай емес, 6 күн, 6 күн емес, тіпті 6 сағат сұрадың ба сен? Жоқ та. Көп нәрсе бізде кемшілік, бірақ субханалла өзіміздің кемшілігімізді дұрыстаудың орнына бір-бірімізді не қыламыз? Сөгуге, бір-бірімізді айыптауға, бір-бірімізді масқаралауға дайын тұрамыз. Қайметте сен пәленше түгенше үшін емес, сен өзің үшін жауап бересің, өзіңнің жағдайыңды дұрыста. Сол үшін кейбір сәләфтар айтқан: "Туба лиман туқуббилат минху салатун вахида". Айтады: бір намазы қабыл болған адам, бір ғана намазы қабыл болған адам, оған туба болсын дейді субханалла. Туба деген бұл жәннаттағы ағаш, немесе жәннат, немесе жақсылық. Ибн Умар радиаллаһу анһума айтады: "Лау алимту анна Аллаха тақаббала минни саждатан вахидатан ау садақата дирхамин ау садақата дирхамин ва ахадун лам якун ғаибун ахабба илайя минал маут". Айтады: "Вахидун лам якун ғаибун ахабба илайя минал маут". Айтады: "Аллах тағала ені егер менен бір сәждені немесе садақа берген бір дирхамды қабыл ететін болса, онда өлімнен сүйікті нәрсе жоқ мен үшін" дейді. Неге? Өйткені Аллах тағала тақвалардан қабыл етеді. Егер Аллах тағала менен бір ғибадатты қабыл еткен болса, онда мен тақвалардың қатарынан болған боламын деді. Ал тақваларға Аллах тағала кеңдігі аспандар мен жерде болған жәннатты әзірлетті. Фадала ибн Убайд айтады: "Лаан акуна а'ламу анна Аллаха қад тақаббала минни мисқала хаббатин мин хардалин ахабба илайя мин ад-дунья ва ма фиха". Айтады: "Егер де мен білсем еді, Аллах тағала менен шаңның мысқалындай сондай бір кіші бір ұсақ нәрсені менің амалдарымның ішінде қабыл еткенін мен білсем еді, ол нәрсе мен үшін дүние және дүниедегі бүкіл нәрседен сүйікті болар еді" дейді. Ләнна Аллаха якул сей Аллах тағала иннама ятақаббалу ламинан муттақин, сей Аллах тағала расында Аллах тек тақвалардан ғана қабыл етеді деп айтты да. Малик ибн Динар рахимаһуллаһ айтады: "Әл-хауфу әләл-әмәли әлла ютақаббала әшәд минәл әмәл". Айтады: амалдың қабыл етілмей қалуына қорқу, бұл амалды жасаудан да қаттырақты. Ибн Масуд радиаллаһу анху былай дейді. Ибн Масуд радиаллаһу анху былай дейді: "Лаан акуна әләму әнна Аллаха тақаббала минни әмәлән әхәббә илайя мин ан якуна милъул арди захаба". Айтады: "Аллах тағала менің амалдарымның ішінде бір амалды қабыл еткенін білуін мен үшін дүние жүзі алтынға толғаннан да сүйіктірек" дейді. Және бір сөзінде Масуд айтатын болған екен: "Ман хазал мақбулу минна фануханнихи
وَمَنْ هَذَا الْمَحْرُومُ مِنَّا فَنُعَزِّيهِ дейді де айтады. Біздің арамызда амалы қабыл болған кім бар екен, оны қуандырайық, оны сүйіншілейік, оны құттықтайық дейді. Ал біздің арамызда амалы қабыл етілмей қалған кім бар екен, егер оны білетін болсақ, оған көңіл айтайық дейді де. Болды, өйткені амал қабыл етілмесе болды, шаруаң бітті деген сөз. Ұлы табиин Абдулла ибн Аби Мулайка рахимахуллах айтады. أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخافوا النفاق على نفسي. Айтады, мен пайғамбарымыздың صلى الله عليه وسلم 30-дан асқан сахабасын жолықтырдым дейді. Олардың барлығы өздері үшін нифақтан, яғни екіжүзділіктен қорықты дейді. Біз қорқамыз ба олай бауырлар? Біз тіпті ол дүние жайлы мұнды ойламайтын да шығармыз. Хасан аль-Басри рахимахуллах айтады: "Иннал мумина жамаа ихсанан ва шафақа". Расында мүмін пенде жақсылық қылу мен қорқудың арасын жинады дейді. Жақсылық қылады, қабыл етілмей қала ма деп, амал жойылып қала ма деп қорқып жүреді. Ва иннал мунафика жамаа исаатан ва амна. Ал мунафиқ болса, ол жамандық пен қауіпсіздіктің арасын жинады. Қалай? Жамандық жасайды, күнә істейді, бірақ қияметте амандықта боламын деп сезініп жүреді да, субханалла. Біздің жағдайымызды қарасақ, қайсына лайықтырақ біз бауырлар? Жауап өзімізге қалсын, иә. Юсиу фил амал ва хуа амин. Амалдарды жасаудан неғылады, кемшілік жібереді, күнә жасайды, бірақ қияметте азаптан аман қаламын деп сезініп жүреді өзін. Амал мумин, ал мумин болса, фа хуа мухсинун фил амал ва мушфиқун ан юрадда амалуху ва ла юқбал. Мумин болса, амалды жасайды, көп жасайды, дұрыс жасайды, ықыласты жасайды, бірақ соның өзінде қабыл етілмей қала ма екен, өзіне кері қайтарылып қала ма екен, ықыласыз болып қала ма екен деп қорқып жүреді. فالشاهد أن العبد يجب عليه أن يحذر من مبطلات الأعمال. Қотынылай айтқанда, мүмін пенде амалдарын жойып жіберетін нәрседен сақтануы керек, қорқуы тиіс. Осымен 6-шы уәжіп аяқталды, енді 7-ші соңғы уәжіп айтады. المرتبة السابعة الثبات عليه. 7-ші кезекте адамға міндет болатын нәрсе ол не екен? Сол амалды жасағаннан кейін ықыласты көріністе дұрыс көріністе жасағаннан кейін ол да жалғасымды болу керек екен. Әл-мәртабату сәбиату әс-сәбату әл-хақ, ақиқатта бекем болу. Уәл-хауфу мин су-іл-хатима, және адамның өмірінің соңы жамандықпен аяқталуынан қорқу. Себеп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі: "Инна минкум ман яъмалу амала әхлин-дженнати ва юхтаму лаху биамали әхлин-нар". Себеп пайғамбарымыз хадисі не деді? Расында сендердің араларыңда жәннаттықтардың амалдарын жасап жүріп, соңында тозақтықтардың амалдарын жасап, тозаққа кіретіндер бар деді. Ва хадихи айдан мин ағзами ма яхауфу минху салихун. Міне, салихалы құлдар қорқатын ең басты нәрселердің бірі осы. Ва хия қалилун фи заманина. Біздің заманымызда бұл өкінішке орай өте азайып кеткен нәрсе. Фаттафаккуру фи хали аллази таърифу минан наси фи хаза ва гайрихи ядуллука аля шайин касирин таджхалуху валлаху аълам. Осылар жайында, жоғарыда айтылғандар жайында адамдардың жағдайын ойлайтын болсаң, саған көп нәрсенің мән мағынасын ашып береді дейді. Аллах тағала жақсырақ білуші. Айтады Шейх Абдуразақ хафизаллах: "Әл-әмру сәби", 7-ші болған және соңғы уәжіп, Аллах тағала бұйырған істерге байланысты ол сол нәрсеге жалғасымды болу, сол нәрседе бекемдік қылу дейді. "Ән яхрис әл-инсану әлә сәбәти әлә хақ вәл худа вәл истиқама әлә диниллахи илә әл-мамат". Өлім жеткенге дейін діннің үстінде болу керек, бекемділіктен ұстану керек. Себебі Аллах тағала: "Уабуд раббака хатта ятияка аль-яқин", Хиджр сүресінің ең соңғы аятында саған өлім жеткенге дейін Раббыңа құлшылық қыл деді. Суфиян ибн Абдулла ас-Сақафи рахимаху айтады: "Қулту я расулаллах". Суфиян ибн Абдулла ас-Сақафи радиаллаһу анху Аллах елшісіне: "Уа Аллахтың елшісі", деді. "Кулли фил ислами қаулан ла асалу ғайрака". Маған исламда бір сөз айт, сол сөзден кейін мен толық қанағаттанып, сенен басқа ешкімнен еш нәрсе сұрамайын деді. Маған жеткілікті бір сөз айт деді. Сонда пайғамбар жасам айтады: "Құл әмәнту биллахи сумма стақим". Сен мен Аллаһқа иман келтірдім деп, сосын сол жолда бекем бол деді. Сол жолда бол, бекем бол деді. Неге? Егер бекем болатын болсаң, саған қорқыныш та, қауіп те болмайды да. "Иннал ладина қалу раббуналлаһ сумма стақаму фала хауфун алейхим вала хум яхзанун" деді. Аллаһ тағала Құранда не деді? Кімде-кім біздің Раббымыз Аллах деп кейін сол жолда бекем болатын болса, оларға қауіп қатер де, қайғы да болмайды деді. Яғни алдағы келетін, ахиретте, қабірде келетін
жана сынактардан, сурак-жооптардан оган эч кандай кауп-катер болмайт жана артында калган дүйнөсү бала чагасы үчүн оган эч кандай бир кайгы уайым болмайт. فيحرص الإنسان على الاستقامة والثبات على دين الله ويسأل الله تبارك وتعالى دوما أن يثبته. Ар дайым Аллах Тааладан тууралуу суроо керек. Себеби тууралыкта сактайтын бол Аллах Таала. Аллах Таала Куранда айтканда "Юсаббитуллаху аллазина ааману бил каули ас-сабити фил хаяати дунья ва фил ахира". Аллах Таала бекем сөз менен иман келтиргендерди осы дүйнөдө жана ахиретте бекитип коёт деди. Яни ла илаха илля Аллах сөзү менен. Ибрахим сүрөсүнүн 27-чи аяты. Жана мусулман адам соңунун жамандык менен аякталуунан, жаксы эмес жаман өлүм менен аякталып калуунан коргуу керек. Себеп Мусулман хадисте инна ахадакум ла яъмалу би амали ахли ал-жаннати хатта ма якуну байнаху ва байна илля зираун фаясбиқу алейхи ал-китаб фаяъмалу би амали ахли ан-нар фаядхулуха. Айтады арасында сендердин араларыңда өмүр бою жаннаттын амалдарын жасап жүрөдү де сүйтүп жаннатка кирүүгө бир жанагыдай кулаш калган кезде тагдыр ону озуп кетеди де тозактыктардын амалдарын жасап тозакка кирет дейт. Субханалла, өтө коркунучтуу хадис да. Бухари Муслимде жеткен хадис. Сол үчүн салафтар савабиктен жана хаватимден коркатын болгон. Савабик дегенибиз эмне? Ай ма сабака лаху фи илмиллахи, яни оган мурун жазылып койгон тагдырдан коркат. Калай жазылды экен деп уайымдап жүрөт. Мен бакыттуу болдум ба немесе бактысыздардын катарынан болуп жазылдым ба деп уайымдап жүрөт. Жана хаватимден коркатын болгон. Хаватим деген амалыбыз немен аякталады, кандай халде өлүп кетет экенбиз деп сол нерсени уайымдап коркуп жүрөт. Себеп Пайгамбар салам хадисте "Ман кана ахиру каламихи ла илаха илляллах дахала ал-жанна". Кимде кимнин бул өмүрдөгү эң соңку айткан сөзү ла илаха илляллах болотун болсо ал адам жаннатка кирет дейт. Себеби адамдын эң соңку жагдайына байланыштуу адамдын неси жагдайы чечилмек кыяметте. Пайгамбар салам хадисте "Иннамал аамалу бил хаватим" дейт. Расында амалдар эң соңкусуна карай өлчөнөт дейт да. Сол үчүн күнө сактаудан, күнөгө батуудан сактаныңыз да. Аллах сактасын, бир адам зина жасап жатып өмүрдөн өтүп кеткен болсо, мейли ал 5 убакыт намаз окуп жүрсүн, мейли ал Аллах жолунда билим талап этип жүргөн адам болсун, кызык эмес да. Аллах сактасын, зина жасап жатып өмүрдөн өтүп кететин болсо, ал солай тирилет да. Бүкүл халайыктын көзүнчө, бүкүл адамдардын көзүндө маскара болуп тирилет. Бирөө арак ичип, бирөө урлук жасап жатып, бирөө тагы да башка күнөөлөр жасап жатып өлүп кететин болсо, сол көрүнүштө тирилет. Бул эмнеге эскертүү баарлар? Күнө жасаудан адам негылуу керек, сактануу керек экен баарынча. Себеби сиз билмейсиз качан кай кезде өмүрдөн өтүп кететиңизди да. Себеби жаныңыз, рухуңуз сиздин колуңузда эмес, Аллахтын колунда. Каалаган кезде алып коет. Ал күнөөлүстүн үстүндө алып коетун болсо, анда тек өзүңүздү гана күнөөлөңүз. Сол үчүн мусулман адам ар дайым Аллах Таала жүрөгүн тууралыкка бекем кылсын деп дуга кылуу керек. Пайгамбар сасамнын көп кылатын дугасы "Я мукаллибал кулуб сабит калби аля дин". Ва жүрөктөрдү буруп турушу Аллах, менин жүрөгүмдү өзүң диниңе бекем эте көр дейт. Айтады Умму Салама радиаллаху анха "Култу я Расулаллах, мен ва Аллахтын элчиси. Ма аксару дуаика я мукаллибал кулуб сабит калби аля дин". Неге сиз осу дуганы көп айтасыз деп сурадым дейт. Сонда Пайгамбар сасам айткан экен "Я Умму Салама ва Умму Салама, иннаху лайса адамийун илля ва кулбуху байна усбуайни мин асабииллах". فمن شاء قامه ومن شاء زاغه. Айтады Умму Сулейм, ая Умму Салама, арасында кандай да бир адам болмасын, онун жүрөгү Аллах Тааланын эки саусагынын арасында дейт. Кимди кааласа Аллах Таала тууралыкта сактап кояды, кимди кааласа тууралыктан жүрөгүн буруп жиберет дейт. Термизиде жеткен хадис. Бухари менен Муслимде жеткен хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дуасында "Аллахумма лака асламту, Аллахым мен саны толук мойнусундум, ва бика аманту, саган иман келтирдим, ва алейка таваккалту, саны тавакел эттим, ва илейка анабту, саган кайттым, саган оралдым, ва бика хасамту. Аллахумма инни аузу би иззатика ла илаха илля анта ан тудиллани, антал хайюл лази ла ямут вал джинну вал инсу ямутун. Аллахым мен саган сенин улуктугуң аркылуу сенен башка эч бир таңыр жок деп сыйына келе, мени адастырып жиберүүңнен мен саган сыйынамын дейт. Үйткени сен эч убакытта өлмөйсүң, сен мәңгі каласың, ал адамдар жындар болса өлөт дейт. Жок болот күндөрүң бир күндө. Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үйүнөн чыккан кезде ар чыккан сайын мына дуганы окуйтун болгон экен.
Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Aytada Allah'ım men sağan birewdi adastırıp jeruden nemese özüm de adasıp ketuden birewdi tura joldan taydırıp jeruden nemese özüm de tayıp ketuden birewge zulümdük jasap koyudan nemese mağan zulümdük jasap koyudan birewge nadandık kılıudan nemese mağan nadandık kılıudan men sağan sinam dep aytatın bolgan da Abu Davud'da Ibn Majah'da jetken hadis. Фашахит, яғни қортынды айтқанда адам баласы әрдайым Аллах Тағаладан туралықта жүрегін сақтап қойды сұрау керек. Жоғарыда айтқанымыздай, Құранда келген дұғаны айтса нұр үстіне нұр болмақ. Раббана ла тузигь қулубана баъда из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваххаб деген дұғаны айтсақ нұр үстіне нұр болмақ. Баракалу фикум. Сосын жалпы не себепті адамның соңы жамандықпен аяқталады? Allah Tağala arasında hiçbir kuluna zulümdük kılmaydı. Kimde kim jaqsılıktın üstünde şınay bolatın bolsa, ol soñı jaqsılıkpen ayaqtalu kerek. Biraq bir adamnıñ soñı jamandıkpen ayaqtalatın bolsa, onda ol bir sebepterge qaytatdı. Bir sebepterge qaytatdı. Osı jayında Abdulhaq al-Ishbili rahimahullah bulay dedi. Wa alam bil dedi. أن سوء الخاتمة أعاذنا الله منها لا يكون لمن استقام ظاهره وصلاح باطنه айтады біл дейді жаман өлім бұл сырты мен іші дұрыс болған адамға берілмейді дейді وإنما تكون لمن كان له فساد في العقل أو إصرار على الكبائر وإقدام على العظائم кімде кімге жаман өлім берілсе біл дейді онда оның ақылында жүрегінде қандай да бір кемшілік болған екен. Немесе ол адам үлкен күнәларды жасауда табандылық танытты. Немесе ұлы істерді жасауға, яғни дұрыс емес харам істерді жасауға не қылды? Сондай құмар болды, құштар болды. Фаруббама ғалаба залика алейхи хатта янзила бихил мауту қабла тауба. Сол өзінің жанағыдай күнәсінде мас болып жүрген кезде, өлім жеткен кезде сол жағдайда өліп кетті. ويثب عليه قبل الإنابة ويأخذه قبل إصلاح الطوية فيصطدمه الشيطان عن تلك الصدمة ويختطفه عند تلك الدهشة والعياذ بالله يعني сол күнәні жасап жүрген кезде оған өлім жетті шайтан оны сондай көрінісі сол уақытқа дейін алдап барды сөйтіп оның сол жаңағыдай жаман өліммен өліп кетуіне бір себеп болды деді Аллах сақтасын деп баршамызды. Бұған дәлел болатын хадистің кейбір риуаяттары бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте не дейді? Инна ахадакум ла яъмалу би амали ахлил жаннати фима ябду линнас. Айтады, пайғамбарымыз хадисте айтты, сендердің біреулерің жәннатқа бір құлаш қалғанға дейін, яғни өлсе болды жәннатқа кіретіндей дәрежеде жәннаттың амалдарын жасап жүреді. Сөйтіп оның тағдыры озады да, ол тозақтықтардың амалын жасайды да, тозаққа кіріп кетеді деді. Оның себебін памшан басқа бір риуаятта түсіндіріп айтады. Яғни адамдардың көзінде жәннаттықтардың амалдарын жасап жүреді деді. Яғни адамдардың көзінде намаз оқып жүр, ораза ұстап жүр, садақа беріп жүр, қайырымдылық жасап жүр, бірақ жүрегіндегі нәрсені Аллаһтан басқа ешкім білмейді ғой. Сол жүрегіндегі нәрсе өлім сәтінде шығады екен да, Аллах сақтасын. Сол үшін жүректе жаман нәрсені сақтау бұл жалпы жаман өлімге алып баратын үлкен себептердің бірі. Имам Ибн Раджаб рахимахуллах осы жайында былай дейді. Инна хатимата су такуну бисабаби дасисатин батинатин ла йатталу алейха ан-нас. Айтады, расында жаман өліммен өліп кету бұл адамдардың көбісі, адамдар көре алмайтын, адамдар біле білмейтін жүректегі жаман бір пиғыл, жаман бір ниет себепті болады дейді. Қараңыздар. Имма мин джайхати амалин сайин ва нахви залика. Фа тилка хаслатун хафийятун туджибу суал хатима индал маут. Яғни айтады, бір жаман амалды жасырып жүреді да. Бір күнәні жақсы көреді, бірақ жасайын десе жасай алмай жүреді. Аллах сақтасын, сол өлім сәтінде оған сол күнә жеңілдетіліп қойып, сол күнәні жасайды да, соның үстінде жан тапсырады екен. Соның барлығы не? Жаман бір ниетті сақтап жүргені, жаман бір пиғылды іште жасырып жүргені себепті Аллах сақтасын. Сол үшін адам әрдайым не? Жүректегі ауруларды емдеу керек, жүректегі аурулармен күресу қажет. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның дұғасына қарайтын болсақ, «Васлул сахи матақалби» жүрегімдегі артық жек көріністерді, жүрегімдегі артық
дұрыс емес ниеттерді жуып шая көр деп пайғамбар салам дұға қылатын болған. Абу Дауд та Тирмизиде жеткен хадис. Сол үшін әрдайым пенде ішкі дүниесін, жан дүниесін туралап, сыртқы жаңағыдай сыртқы амалдарымен, сыртқы денесімен не қылу керек, сол ішкі дүниесінің қаншалықты көріністе жақсы екенін дәлелдеуі тиіс. Баракаллаху фикум. Міне осы жеті нәрсе мұсылман адамға Аллах тағала бұйырған кез келген іске қатысты міндет болып табылатын нәрселер. Осы нәрселерді оқып үйренетін болсақ, осыған сай амал ететін болсақ, онда біздің амалымызға Аллах тағала береке береді. Аллах тағала иншаалла амалдарымызды қабыл етеді. Алла субханаху ва тағала жақсырақ білуші. Валлаху тағала ана ва алам. Ва саллаллаху ва саллам ва барак ана набиина Мухаммад ва ана алихи ва сахбихи ва саллам. Субханакаллаһумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфируха ва атубу илайк.